Оян. Ассаламу алейкум, дарғандал айлы. Қайырлы таң. Таң нұрлы болсын, дейміз, құрметті көрермен. Бүгін бейсенбі, берекелі, жақсы, көп деген қуанышты жаңаққа толы болсын дейміз де, әдеттегідей кімнің қалай оянғанымен бүгінгі эфирімізді бастаймыз. Біз тікелей эфирдеміз, құрметті көрермен. Әдеттегідей Алмас Ноғай және Аружан Ғали. Алғашқы жаңалығымыз мынадай. 16 жастағы қазақстандық орындаушы Аделина Мұхамеджанова америкалық тыңдармандарды таңдай қақтырып, жүлделі оянды. Ол Америка құрама штаттарында өткен халықаралық байқауда Латиф Хамидидің «Бұл-бұл» әнін орындап, көрерменнің де қазылар алқасының да қошеметіне бөленді. Құрметті көрермен, біздің кезекті жаңалығымыз танымал Ирина Қайратовна тобының экс-режиссері, продюсер Қуаныш Бейсек қазақ фильм киностудиясының президентінің кеңесшісі болып оянды. Бұл туралы қазақ фильмнің басшысы Азамат Сатыбалды Инстаграм парақшасында хабарлады. Қуаныш студиямыздың дамуына өз үлесін қосады деген үлкен сенімім бар дейді. Ал режиссердің өзі кеңесшілік қызметіне қатысты жаңа Қазақстан құрамын деп уәде бере алмаймын, алайда жаңа қазақ фильм құруға тырысамыз деп пікір білдірді. Бұл тағайындауға желі қолданушылары да оң көзқарас танытты, үлкен үміт те артып отыр. Расымен қуанышты жаңалық. Келесі біздің жаңалығымыз атыраулық еріктілер мен Жакенте есімді блогер үскірік аязда көше тазалаушыларға ыстық шай мен тәттілер ұсынып қалың жұрттың ықыласына бөленіп оянды. Шай ішіп алыңыздар. Шай ішіп алыңыздар. Жұрттар. Алыңыздар. Дала қақа отыр ғой. Қала көшелерін толассыз жауған қалың қардан тазалап жүрген жандардың бірі кесе шайға сонша қуанғанын көріп, көңіл де жайланды дейді блогер. Мұндай суық ауа райында әрекетімен жанды жылытқан еріктілерге халықта әлеуметтік желіде алғысын жаудырып жатыр. Ал видео авторлары мұны танымалдылық үшін ғана емес, адамдарды жақсылыққа, мейірімділікке шақыру мақсатында түсірген. Расымен де білесің Алмас, негізі биыл Атырауды қар қалың етіп жауып жатыр. Осыған дейін бірнеше жыл бұрын мүлдем қар жаумайтын, жауса да 1-2 сағаттан кейін еріп кететін. Бұл негізі өзім Атыраудан болған соң қатты қуанышты жаңалық. Өткен біздің інілерім бар, бауырларым бар, қармен ойнап әдеттегідей енді балық шақты жақсы осындай қыстың мезгілін өткізетініне қуаныштымын мен. Тамаша деп қосылам сенің айтқаныңа. Ал құрметті көрермен, 3 сағатта сіздерді қандай қызықтар күтеді екенін аңдатпадан білесіз. Оян. Жапония елшісі Қазақстанның КСРО-ның құрамында болған жылдары туралы не ойлайды? Елші екі елді неге егізге балады? 9 құмалақ үстіндегі 9 сұрақта ашылған сырға құлақ түріңіз. Қазақ фильмнің іргетасын қалаған Жәкен Айманов туралы қандай тың деректер бар? Әйгілі режиссердің тарихта есімін таңбалауға түрткі болған қандай оқиға? Бірыңғай жинақтаушы зейнетақы қорына байланысты тағы да өзгеріс енгізілді. Енді қордағы артық ақшаны қанша жылда кәдеге жаратып үлгеру керек? Ол қашаннан бастап күшіне енеді? Оян жаңалықтары тарқатады. Оян. Таң нұрлы болсын дейміз, құрметті көрермен. Біз әдеттегідей біздің эфирімізді кавер шоудан үзіндімен жалғастырамыз. Аша Мақтайдың орындауындағы «Мұның дұрыс болмады» әнін қарсы алыңыздар. Кездескенде көздерінен жарқын жалын көрбем, бақыт сыйлап оятатын алтын таңым болып ем. Өзің үшін қолымдағы бардың бәрін беріп ем. Соңында кеп жолды екі жардың жаным меніме. Мұның дұрыс болмады, мұның дұрыс болмады, мұның дұрыс болмады.
мен бүгін тағы келемін. Жанарымның жоқып жалын нұрын жауын бөледің. Ойым жетпей кемде кегім мұның бәріне менің. Қош деуінің таппай келіп күнім мәлі себебін. Мұным дұрыс болмады, мұным дұрыс болмады, мұным дұрыс болмады. Мен біз арағырай жалғастырамыз. Бүгінгі күні 12 түрлі жұлдыз иелері не күтеді? 15-ші ақпан қандай күн болмақ? Жұлдыз Жорамал сөйлесін, бірге тыңдайық. Тоқты. Бүгінгі күннің ырысы жетіп артылады. Тек бәріне көңіл бөліп үлгерсеңіз болғаны. Бастаған барлық істе жетістікке жетесіз. Шығармашылық жолда жүрген тоқтылардың өмірі жаңа шабытқа кенеледі. Торпақ. Бұл күні құлағыңызды жағымды жаңалыққа түре жүріңіз. Өйткені ұзақ уақыт бойы мазалаған шаруаларыңыз оң шешіледі, жақсы көңіл күй сыйлайды. Бақытты кезеңдеріңізді отбасыңызбен және жақын адамдарыңызбен бөлісуді ұмытпаңыз. Егіздер. Сізге дәл бүгін аянбай еңбек етуге тура келіп тұр. Ал тынымсыз жұмыс денсаулыққа да өз зиянын тигізбей қоймайды. Сондықтан екі жақты да тепе-тең ұстап, күш-жігеріңізді үнемдеген жөн. Шаян. Жақсы мен жаманды ажырату адам баласына өте ауырға түсетін дүние. Бүгін жұлдыздар шаяндарға барлық жақсы жаманды айырып, таразылай білу қажет дейді. Жақын достарыңыздың сатқындығын сезгендей болуыңыз да әбден мүмкін. Дегенмен бәріне сабырлық таңдыңыз. Өмір ақ пен қарадан тұратынын ұмытпаңыз. Хабар арнасында, құрметті көрермен, тікелей эфирдеміз. Таңдарыңыз берекелі, жақсы. Біз жаңа эфиріміздің бірден кім қалай ойында да көрсеттік қой, мейірімді, бір жылжай, бір жұмсақ, жайлы басталсын дегіміз келеді. Ал біз сіздердің теледидарларыңызда тұрып, сізге керек пайдалы және ең басты қызықты ақпаратпен бөлісуді жалғастырамыз. Иә, біздің кезекті пайдалы ақпаратымыз ол әлемді таңғалдырған адамдар бар. Мысалы, татар әдебиетін қалыптастырушы Ғабдулла Тоқай. Ол бала шағынан қиындыққа кезікті. Берілмеді, жарқырап жанды. Татар әлемін дүние жүзіне танымал етті. Егжей-тегжейлі рет-ретмен Құдайберген Махамбетәлі айтып берсін. Оян. Татар әдебиетінің бас ақыны 26 жасында қайтыс болған. Бұл Ғабдулла Тоқайдың оқиғасы. Ол туғаннан ашқұрсақ боп өсті. 4 жасында жетім қалғаннан кейін атасының қолында болды. 4 жасында Татарстанның ұлы ақынын алып сатар орталға алан қалып келді. Ғабдулланы көрсетіп, бала өткізем деп айғайлады. Бірінші кезіккен адамға беріп жібереді. Өмір жолы оны 9 жасында Қазақстанға әкеледі. 12 жыл Оралда тұрады. Қазақ жерінде медреседе оқиды, түрлі тілді меңгереді, білім алады. Ғабдулланың қазақ мәдениетімен байланысы осылай басталды. Алаш қайраткерлерімен тығыз қарым-қатынаста болды. Революция кезеңінде татар ұлтын бірігуге, білімге, ғылымға үгіттеді. Ғылым бағын аралайық, қыр көрсетіп мыңдарға. Мына бізге қарап қалсын, періште де, жындар да, татар даңқы көтерілсін. Алты қабат аспанда Құдай өзі бақыт берсін. Ол ілгері басқанда қалғыдаяқ қалғыдық біз қарап кейін керіге, енді бізге шығу керек өркен ет өріне. Бағыт тақырып сізге таныс қой. Міржақып Дулатұлының Оян қазақ шығармасы да осы сарында жазылғаны айтылады. Дулатұлы Тоқай шығармаларын қазақ тіліне алғашқылардың бірі болып аударған.
Ғабдулла Тоқай 18 жасында досының газетінде жұмыс істей бастайды. Татарстанға барып, Кикер газетінің редакторы болады. Сөйтіп жүріп, 9 поэма, 400-ден астам өлең, 350 әңгіме, очерктермен естеліктер жазады. 26 жасында туберкулез ауруына ұшырайды. О заманда бұл сырқаттың емі жоқ. Сол жылы өмірден өтеді. Шығармашылық жолы тек 8 жылға ғана созылады. Татар мәдениеті мен әдебиеті үшін қыруар жұмыс істеді. Татар ұлтын әлемге танытты. Ғабдулла Тоқайға бұл жұмыстарды атқаруға 26 жыл қажет болды. Ал сіз 26 жасыңызда не тындырдыңыз? Оян. Алло, сәлеметсіз бе? Қайырлы таң. Есімім Гүлнар болады. Мен сізге супер бонус акциясы бойынша хабарласып тұрмын. 3 күн бұрын сіз біздің промокодымызбен 350 мың теңге ұтысқа ие болдыңыз. Я, бәрі тегін. Жай жысы нөміріңізді немесе кез келген банк карточкаңыздың соңғы 4 нөмірін айтсаңыз болғаны. Айталасыз ба? Дәл осындай бейтаныс нөмірлерден келген қоңырауларға «я» деген бірақ жауап берсеңіз болғаны. Құрыққа түстім дей беріңіз. Қайырлытан ерте оянған көрермен. Бүгін біз өзекті тақырып қозғамақпыз. Кейбір қылмыс, интернет алаяқтық. Бүгінгі күні алаяқтардан аяқ аттап басар жер жоқ. Телефонымызға бейтаныс нөмірлер қоңырау шалады, тынымсыз хаттар мен сілтемелер жібереді. Кім және не үшін? Олардан қалай сақтанамыз? Бүгін жауабын бірге білеміз. Алаяқтық дегеніміз не? Алдымен соған анықтама берейік. Қазақстан Республикасының қылмыстық кодексінің 190-шы бабына сәйкес, бөтен адамның мүлкін жымқыру, алдау немесе сенімді теріс пайдалану жолымен бөтен мүлікке құқықты иемденуді біз алаяқтық деп атаймыз. Ғаламтордың жетілуі әрине өмірімізді жеңілдетеді, алайда мұны өз арам ісін асыру үшін қолданып жатқан адамдар бар. Мысалы, Салауат есімді мына жігіт ұтыстан машина ұттым деп 200 мың теңгесінен айырылып қалуға сәлақ қалған. Маған осы 2 жылдан бұрын ойынына ие болдыңыз деп, машина ұттыңыз деп телефон салған болатын. Енді ол жерде олардың айтуы бойынша сіздің төренатчаны 16 мың теңге керек болады, билетін бәрін өзіміз ұйымдастырамыз. Сізді бәрін документтерімізді бәрін тіркейміз. И сіз осы Астанаға келуіңіз керек деген мағлұмат айтқан. Содан кейін уже хабар кетті, 2-3 күн болды. И соларға кері соғайын деп соғып, сөйлесіп айтып едім. 16 мың бес енді тағы бір 200 мың енгізу керек деп айтты. Өзі содан кейін білдім да олардың алаяқ екенін. Салауат интернет ұтысқа сеніпті. Алты келе қоңырау шалып, SMS беретін алаяқтарға біреу-міреу сенем екен. Сылқада жіберіп тұрған уақыттарда кездерде болды, бірақ мен өзімнің карточкамдағы ақшаларды басқа бір банк карточкасына аударып, олай көрген кездерде болды, бірақ білдім оның алаяқтық екенін. Біз алдын ала ондай мәліметтер бойынша біліп алғанбыз. Темболе қазір жастар ғаламторда көп отырады, сол жерлерде көптеген мәліметтер тиктоктардан біліп отырған соң сақталғанмын деп айтсам болады. Басында жауап беріп сөйлесіп тұратын едік, енді не айтатын тыңдап деген сияқты. Бір-екі жерде енді алданып қалуға болды, бірақ енді қазіргі таңда онда қатты мән бермейміз. Екі рет хабарласқан бар, бір рет WhatsApp желісінде, екінші рет мобильный телефонға хабарласқан. WhatsApp желісінде Ресей номерінен звондады. Көп болса аптасына бір 4-5 рет хабарласады. Басында алып кішкене тыңдайтынмын, мүмкін бір керек нәрсе ақпарат айтатын шығар деп. Қазір тыңдамаймын. Жасанды интеллект болашақ технологиясы, бірақ бұл таптырмас құрылғы ниеті ой теріс адам қолына түссе не болмақ? Соңғы кезде жиі таралып кеткен Америка Құрама Штаттарының экс-президенті Барак Обаманың мына бір видеосына зер салыңызшы. Тап өзі дерсіз, тірі адамнан айнымай, дауысы мен түрінен бөлек мимикасына дейін салып тұр. Дегенмен бұл экс-президент емес, жасанды интеллект арқылы жасалған фейк видео. Мұндай видеоларды біз дипфейк деп атаймыз. Сонымен жасанды интеллект кибер қылмысқа серіктес бола алады ма? Жауабы иә. Қалай дерсіз? Бұл сұраққа IT саласының маманы жауап берсін. Қазіргі таңда жасанды интеллект
киберқылмысты жасаудың жеңіл жолдарын тауып беріп отыр. Бұл мәселені екі жақты қарауға болады. Біріншісі, ол киберқылмыс жасауға көмектесіп жатқан болса, ал екіншісі, сол киберқылмыстардан қорғанудың әдістерінде көрсетіп жатыр. Қазіргі таңда интернетте көптеген ақылы немесе тегін жасанды интеллекттің бағдарламалары көп. Соларды қолдану арқылы белгілі бір адамға шабуыл жасап, жеке деректерін немесе қаражаттарын алып кетіп жатады. Айти маманның айтқанына аргумент келтірейін. Менің жүзім және даусым міне осындай. Өздеріңіз көріп, естіп тұрсыздар. Жасанды интеллект сиқырын тексеру үшін мен де түрімді өзгертіп көрдім. Не шыққанын қараңыздар. Сіздерге қайырлы таң болсын. Күндеріңізге сәттілік тілейміз. Хабар арнасы Оян таңғы бағдарламасы қосулы болсын. Біз сіздерге қызықты әр анау мынау емес, Анжелина Джолидің келбетін таңдап алып, өз келбетімен салып қойдым. Мүлде басқа адам болып шыға келдім. Міне IT маманы емес, жай ғана менің жасаған видеоматериалым осы болса, нағыз хакерлер мен алаяқтар шеберлігін елестете беріңіз. Бұл алдамшы түр құбылту ғой. Дауыс құбылтуда қалыс қалмайды. Я, сақ болыңыздар деп айтудан еш жалықпаймыз. Сақтықта қорлық жоқ. Азаматтар алаяқтардан аулақ болу үшін біз криминалистика департаменті қызметкерінен бірер сауал алдық. Біріншіден, сіз өзіңіздің жеке деректемелеріңіздің, оның ішінде жеке куәлік, жеке сәйкестендіру және банк карталарының нөмірін ешкімге айтпауларыңызды сұраймыз. Екіншіден, сізге қызметкерімін, банк қызметкерімін немесе полиция қызметкерімін деп қоңырау шалып, сіздің атыңыздан не сериал ісіндеп жатыр деген жалған ақпараттағы сенбеуге сұраймыз. Ұялы телефоныңызға келетін SMS кодты ешкімге айтпай, банк бөлімшелеріне баруыңызға немесе банктердің орталық кеңес беретін колл-центріне қоңырау шалып, мән-жайды сұрауға кеңес береміз. Жақсы, енді біліп жүреміз. Мұнымен қоса жақында ғана құрқа түсуге сәл қалып, фейк сілтемені байқауыста басып қалған танысымның басынан өткен. Мына бір жағдайға не істемек керек, іздер салып көріңіздерші. Сәлеметсіздер ме? Есімім Айша. Күні кеше ғана WhatsApp нөміріме танысымнан маған осы сайыста дауыс жинауға көмектесіңіз. Ол үшін мына жерден дауыс беру қажет деген мәтінмен сілтеме кеп түсті. Мен ол сілтемені басып, ішіне кіріп кеттім. Алайда бірнеше минуттан кейін сол танысым хабарласып, хат жіберген өз емес, өзге біреу екенін, әлеуметтік парақшасын әлде біреу бұзғанын, өтірік сілтемені жіберіп отырғанын айтты. Қорқып кеттім. Бірнеше апта өтті. Әзірге еш нәрсе болған жоқ. Бірақ сақтық артық етпейді. Мұндай жағдайда менің не істегенім дұрыс. Осындай жағдайларға мән-жайға тап болған жағдайыңызда жақын маңда орналасқан полиция департаментінің бөлімшелеріне барып және немесе 102 телефонына қоңырау салып хабарласа аласыздар. Әлеуметтік желідегі тексерілмеген парақшаларда заттарға онлайн тапсырыс бермеуіңізді сұраймыз. Банк қосымшалары жүктелген ұялы телефондарыңызға ешкімге бермеуге, күмәнді әртүрлі программаларды ұялы телефондарыңызға жүктемеуге кеңес береміз. Ғаламтор торуылдап, заңсыз әрекет жасайтын азаматтар қолға түскен жағдайда әкімшілік айыппұлдан бастап, бас бостандығынан айырылу жазасына дейін қылмыстық жауапкершілікке тартылады. Заманың таз болса, түлкі болып шал деген осы болса керек. Кейбір қылмыскерлерден абай болыңыздар, құрметті көрермен, сақтықтан қорлық жоқ. Азиза, рахмет. Алмас, Аружан, сол себепті абай болыңыздар, таныс емес нөмірлерден келген қоңырауды барынша алмауға тырысыңыздар. Қазір қарап тұрсаң, әлеуметтік желі арқылы ойын іске асырып жатқан алаяқтар өте көп дей тұрғанмен, біз енді Азизаның материалын тыңдай отырып ойымызға келген сөз, қанатты сөз, қазақтың айтылған сөз бар. Айла алтау болса, ақылымыз жетеу болсын деген. Әрине. Сондықтан Азизаның айтқан ең басты сақтықта қорлық жоқ, расымен де. Түрлі сенімсіз қазір сілтемелер WhatsApp-тан келеді. Сосын ұялтыңыз звондайды тікелей. Я жоқ деген жауаптарды. Телефон шалып, алдын ала төлем жібереңіз, қандай да бір науқанның жеңімпаз атандыңыз, ойбай асығыңыз деген сыңайлы неше түрлі хабарламалар келіп жатса, асықпаңыз. Асықпаңыз және де 10 рет тексеріп алудан ерінбеңіз дейік. Ал құрметті көрермен, біз ары қарай эфирімізді жалғастырамыз. Біз жарнамалық үзілістен кейін Аружан екеуміз қайта ораламыз да сіздерді таң қалдырамыз. Алыстамаңыздар. Оян. Таң қайырлы болсын, құрметті көрермен. 15-ші ақпан бейсенбі, тікелей эфирдеміз, жалғастырайық.
1968 жылы құрылысы басталған қазіргі Қазақфильм Алматының 45 гектар бөлігін алып жатыр. Бұл өнер ордасының кірпішін қалаймын деп, актерлер ағаш отырғызып, операторлар жер қазып, режиссерлер қабырға бояған десе. Ал осы істің басында қазақ киносының нар тұлғасы Шәкен Айманов тұрды. Ел үшін еткен елеулі еңбегі халқының есінде мәңгі жаңғырмақ. Ал тұлғаның шығармашылығы жөнінде Азиза баяндасын, зер салыңыздар. Оян. Оян. Құрметті көрермен, менің қолымдағы осыны әдемі гүлшоғы көріп тұрсыздар ғой, бірақ бұл жайдан жаянды. Біз күнделікті көріп жүрген гүлшоғы емес, бұл гүлшоғын біз жей аламыз. Бұл бізде зефир. Осындай әдемі гүлшоғын, жеуге болатын гүлшоғын арнайы фуд флорист маманмен, яғни Ақерке Үсікбек ханыммен бірге жасаймыз. Қайырлы таң. Қайырлы таң, қош келдіңіз. Рахмет. Құшқырды. Дәмі тәтті екен, расымен деп. Енді айтып кетті қой, фуд флористика. Жалпы фуд флористика дегеніміз не? Біздің елімізге ол қашан келді? Менің білімше негізі ол осығын 19-шы ғасырда пайда болыпты. Жалпы фуд флористика дегеніміз бұл жейтін тағамдардан тұтынылатын, сыйлық ретінде саналатын. Мысалы, сухой фруктыдан жасалатын букеттер, зефирдан жасалатын букеттеріміз. Сол сияқты заттардың бәрін фуд флористика дейміз. Яғни фуд дегеніміз тамақ, флористика ол гүл. Менің көріп жүргенім ол 9 мамырда беретін, ерлерге беретін банал гүл шоқтары. Ішіне балығы болады, шожығы болады деген сынды. Енді жалпы осы гүл шоқтарын қалай жасаймыз? Зефирде деп кеттік қой. Зефирде жалпы бізде бұның құрамы ағуыздан жасалады, яғни жұмыртқаның ағуызы қант қосылады және агар-агар. Агар-агар дегеніміз бізде как желатин сияқты ғой, теңіздің балдырларынан алынатын желатин. Ол бізде формасын ұстап біріктіріп тұру үшін қолданылады. Қанша уақыт дайындаймыз? 15 сағат минутта дайындалады. 15 сағат минутта? Аха, бірақ кебуіне 8 сағат уақыт кетеді кемінде. Неге ұзақ? Бұл өздігінен кебеді, ешқандай духовкаға салмаймыз, сондықтан өздігінен тұрып кебеді, комнатный температура дейді ғой, бөлме температурасында тұрып кебе береді осылай. Жалпы осындай гүл шоқтарының тапсырыс жиі келеміз ке? Иә, өте жиі келеді. Бұл зефирная флористика деп бөлек алып келе жатырмыз қазір, фуд флористикадан алып зефирная флористика деп. Неге? Себебі бұл бізде енді ғана танымал бола бастады. Фуд флористика деген Қазақстанға келгелі 7 жылдай болса, мысалы жаңағыдай сухой фруктілер, ал бұл зефирная флористиканың бізге келгеніне енді 2 жыл ғана болды. Бірақ әлі қатты дами қойған жоқ. Бізде Астана қаласында санаулы 1-2 ғана адам деп айта алады. Соның бірі өзіңіз. Енді жүмін десеңші. Жалпы осы фуд флорист болу үшін нені меңгеру керек айтыңызшы? Фуд флорист болу үшін аса қиындығы жоқ. Мынандай нәрсені меңгересің деп те айта алмаймын. 1-2 практика жасап көресіз, ары қарай меңгеріп кетесіз. Аса бір қиындығы жоқ. Түстермен түстерді таңдап білу, колористика дегендерді меңгеріп керек емес пе? Ол әркімнің өзінің ішінде жағында жатқан қабілеті болады ғой. Аса бір қиыншылығы жоқ. Енді дәл қазір құрметті көрермен Ақерке ханыммен бірге осы қазір үлкен гүлшоғын жасаймыз. Жалпы осы гүлшоғын жасау үшін бізге не керек, және жасап көрсетсек? Жалпы мынандай бізде зефирдің құрапқа да саламыз. Мінекі осылай көріп тұрғандарыңыздай. Бұл торт сияқты қонаққа баратын кезде осылай алып баруларымызға болады. Немесе қазір букет түрінде, осылай букет. Давайте осы коробкадағыларды букет түрінде қазір жасап көрсетек. Жасап көрсетек, иә. Бұл бізде пеноплекс, яғни құрылыс заттарына қолданатын. Осыны біз букеттің каркасы ретінде пайдаланамыз. Үстінен тамақ болғандықтан жаңадай нені пергаментті бумағамызды қолданып орап тастаймыз. Сосын мынандай түс шұқығыш дейді ғой, осындайлар мені қадап, мінекей әрбір зефирларымызды жеке-жеке үстіп қадап шығамыз. Сол кезде бізде бұл қимылдамай түспейтін болады. Сабында жасауға, гүлдің сабында жасауға бұлай болады ғой негізе, әлде тұрмай қалама? Сабында? Зефирмен? Жоқ, мына гүлдің сабын айтам да? Өзінің кіргізуге ма? Иә. Бұл не ғой, үлпілдек, жұмшымсақ болғандықтан. Тұрмай қалама? Иә. Алмас, өзіңді ұстап көрсең болады, қолында қолғап бар? Ұстап жеп көрінісіз. Қолында қолғап бар ма не? Бәсе, мынау не дейін қолғап екен?
Негізі, осы фуд флористика болған соң, ол гүл емес, тамақ қой. Жаңа гүлдер кем дегенде 3-4 күн біз күтімі жақсы болса тұрады. Ал осы зефирлерді қалай күтіміз керек? Зефирдің бізде сақталу жолы жабық контейнерде. Жабық контейнерде, беті жабылған күйде, кемінде 10 күн сақталады. 10-14 күн деп айтамыз. Жұмсақ болып, сақталып тұрады 10 күн дейді. Қандай, егерде сыйға тартатын адамыңыз, тәттіні жақсы көретін болса, және гүлді жақсы көретін болса, бір оқпен екі қойындатып, түскі асқа, осындай бір жоқ гүл сыйлауға болады. Керемет эмоция сыйлап жүр мен өзім клиенттеріме. Иә? Керемет. Мен істеп көрсем бола ма, қасыңыз ғой? Келіңіз. Мінекі субальчиска мен алып. Бұл біз енді негізгі тағы да айта өтуіміз керек тақырыптардың бірі, сізді шақыруымыздың себебі бұл деген кәсіп түрі ғой. Иә. Қазір халықаралық әйелдер күні мерекесі жақындап келеді. Жалпы кез келген негізі әйел адамына мереке күндері ғана емес, күнде гүл сыйлауға болады ғой. Иә, сыйлау керек те. Иә. Мінекей осы бір мақалды алға тарта отырып, осындай кәсіпті дөңгелетіп кетуіңізге де болады. Енді қазір Ақерке ханымның айтуынша, Астанада ғана екі ақ адам бар екен. Жақсы, иә? Кәсіби түрде айналысатын осы бір кәсіптерімен. Сіз өз өңіріңізде алғашқы боламын десеңіз, осындай нәрселермен айналысыңыз, алғашқы қадамдар осылай деп бір кеңес айта өтсеңіз. Жалпы, мысалы, қазір осы зефирдің гүл шоқтарын Инстаграмнан іздесек, қазір Инстаграм желісі бәріне жақсы болды ғой. Мысалы, өз өңіңізден іздеп көріңіз делік, да? Шықпайды, ешкімде жоқ. Сондықтан бұл бизнесті бастауға ең оңтайлы кезең деп айтар едім. Қазір, иә, көктем. Көктем жақындап қалды. Ең жоғарғыларын бір болып тұр дейді ғой, әр бизнестің басында. Бұл бізде жаңадан қолға алынып келе жатқан бизнес болғандықтан, қазір ең бастауға керемет мүмкіндік. Сондықтан да мен бүкіл Қазақстан бойынша қыз-келіншектерді оқытудамын қазір. Астана қаласында келіп, оқуға мүмкіншіліктері бар. Мінекей, құрметті көрермен, қазір енді қандай кәсіп түрін бастасам екен деп жүрген болсаңыз, Ақерке ханымды айтуынша, мұндағы шикізаттың да көп қажеті жоқ, дұрыс қой? Ағуыз, жұмыртқаның ағуызы, сосын дәмдеуш, түрлі бояғыштар тағамдарға арналған. Енді қараңыздар, мұна қазіргі осы букеттің өзіндік бағасы 1500 теңге. 1500 теңге. Ал сатылады? 10,000 теңге кемінде. Мәссаған, анаң қара. Қарап тұрсаң, бұл жерде 1500 теңгеге шикізат сатылғанмен 10,000 теңгеден аса ақшаға сіздің еңбегіңізбен фантазияңыз ғой сатылатын. Иә, Сонымен қатар дәмін көрсең алмас өте тәтті. Иә, енді қант деген өзі кез келген әдемі нәрсе де тәтті болу керек шығар. Мынандай ой жоқ па сізде? Мәселен кей, қазір неше түрлі қытырлақтар бар ғой, түрлі-түрлі дәмдермен. Оның ішінде жаңағы краптың дәмімен дейді, паприка дейді, осында гүл қазының дәмімен болса. Алмасын аға еріп беріп кетті. Ет жегісі келді деген, ет сағынған баладың әңгімесі дейсі ғой. Олай жасауға болам екен деген ғой. Гүл да осындай қызғалдақ. Жасыл, сары, қызыл. Менің ойымша болатын секілді 9 мамырда ұлдарға сыйлауға болады. Осы зиян болатын жар бірақ, сізге мақпетті ет дегеннен кейін. Жоқ, негізі, расыменде бұл негізі фуд флористиканың көп деген түрлері бар екен. Соны халық білсін деген мақсатта тізіп айтып шығайықшы. Бірінші айта кететін бұл бізде кептірілген жеміс жидектерден жасалатын. Яғни өздеріңіз көріп жүргенде қазір кеңінен таралды ғой. Неше түрлі жеміс жидектер кептірілген. 23 түрлінен букеттер жасаймыз, бокстар жасаймыз неше түрлі. Одан кейін ерлерге арналған букеттеріміз бар. Клубников шоколаде дейміз. Соның барлығы қазір кеңінен қолданыста ие болды. Ал зефир саласы бізде енді ғана қолданысқа еніп жатыр. Осыдан 7 жыл алдын қалай бізде сухофрукты мен
букеттер келді, дәл солай зефир бізде енді ғана кіріп жатыр, нарығымызға. Енді ең негізгі сұрақ дейікші, сіздің мереке емес күндері, мереке алды емес күндері де, жай күндері қарапайым күндізбедегі айлық жалақыңыз, табысыңыз, қанша қызметкер қасыңызда бар, көмекшілеріңіз бар шығар мүмкін? Менде күнделікті өзім жасаймын. Жай күндері айына 500 мың теңге кемінде. Ал мереке күндері, яғни бір аптан ішінде миллион. Ол кезде әрине 2-3 көмекші аламыз жанымызға. Керемет, керемет. Расымен де? Мен жұмыстан бос уақытта немен айналысатынымды білемін. Енді 1100, қателеспесем, 1100 теңге. Оны сіз 10 мың теңге сатасыз, айына егер мереке болмаса, 500 мың теңге кемінде аласыз. Кемінде, аха. Жай күндері. Өте тиімді, өте жақсы. Өткені қазақтың мерекелі өте көп қой, тұлған күн дейміз жағдай. Тұсау кесер қарқынан шығару, айтып, күнделікті мерам таусылмайды бізде. Әне. Расымен, егер де жай ғана гүл сыйлағыларыңыз келмесе, кішкене қиялға ерік беремесеңіздер, онда осындай жеуге болатын, және де әдемі, иісі де, түрі де, осындай гүлдерді сыйласаңыздар болады, құрметті көрермен, біліп жүріңіздер. Және де сізге былай тапсырыс берген адамдар болды ма? Мәселен, мынау деген жай ғана оралған бір шоқ гүл ғой. Мысалға біз қазір мына жерде корзинада көріп тұрмыз. Сол сағайда басқа да бірнеңеге салып беріп, мүмкін көлігімді менің әрлеп бер деген сияқты ерекше стандарттан тыс. Ондай әлі болған жоқ па? Жоқ, бірақ мынандай корзиналарымызда бізде құдалық, той, сынайға өте күшті алып жатыр. Бұдан да бөлек, жаңағыдай шляпная коробка дейді, әртүрлі коробкалар да бар. Бірақ бұл зефирдің айта кетерлік клубникав шоколады білеміз ғой барлығы. Әрине. Сонымен бірге композиция жасап жатырмыз қазіргі таңда. Керемет. Енді жалпы осы гүл шоқтарын үй жағдайында жасауға болады ғой? Әрине, бәрін үй жағдайында. Бірінші бізде ешқандай шығыны аз дедік қой жаңа айта өткендей. Духовканы қажет етпейді, іштеген пісіріп жатудың қажет жоқ, күтіп уақыт қажет емес. Балжайтса, мынаның бір ненің корзинаның букетін істеуіне 15 минут. 8 сағат кептіреміз, осылай букетті алдарыңызда 3-5 минутының ішінде жинап қоя қоямыз. Мінекей, қараңыздаршы, құрметті көрермен, қалауын тапсаң қар жанар деген сөздің айқын дәлелі, үйде отырып, 15 минуттың ішінде 1500 теңге жарата отырып, оның 15 мың теңгеге сатып, ақша табуға болатын кәсіпкер, құрметті көрермен. Біз де сізбен танысқанымызға өте қуаныштымыз, Ақерке ханым. Сәттілік тілейміз. Сіздің тұтынушыларыңыз, клиенттеріңіз өте көп болсын, гүл түрлері де қолыңыздан шыға берсін, фантазияңыз таусылмасын дейміз. Кәсібіңіз өрге жүзе берсін. Рахмет, күніңіз сәтті өтсін дейміз. Рахмет сіздерге де. Құрметті көрермен, біз болса жарнамадан кейін қайта қауышамыз. Хабарда болыңызшы. Оян. Оян таңғы хабардың тоғызғымалақ үстіндегі тоғыз сұрақ айдары қайтадан өздеріңізге жол тартпақ. Бұл жолы әріптесіміз Ердана Ержанұлы Жапония елшісінің үйінде қонақта. Күн шығыс елінің дипломатының тілінде болған сұхбат қалай өрбейді? Бірге көрейік. Оян. Таң берекелі болсын достар, тоғызғымалақ үстіндегі тоғыз сұрақ айдары бүгін Жапон елшісінің резиденциясында. Дәл қазір біз тоғызғымалағымызды дайындап, көп шайымызды жапонша құйып алып, сұхбатты бастамақпыз. Бүгінгі менің кейіпкерім Жүн Ямада мырза. Ямада мырза, бүгін бізді қонақ еткеніңізге алғысымыз зор. Ал ойында қонағым өзіңіз болған соң, алғашқы жүрісті сіз жасаңыз. Ямада сан уга кетес. Хай, дозу, юрошу кунага ешимас. Хай. Осы жүріс барысында алғашқы дәстүрлі сұрағымды қоя кетейін. Міне ұтысыңызды да ала қойыңыз. Тастар саны жұп болды. Ал сұрақ бұлай, сіз үшін қайткенде таңмінсіз болады. Бұлт бүркемеген ашық аспанға өрмелей шыққан күні бар таңды мінсіз бе дер едім? Тура Қазақстанның байрағы секілді көк аспаны бар таң, алда бір жаңа дүние не асыға күткен оқиғасы бар таңда жүрекке қуаныш ұялатады. Бұрын бармаған жаққа бастайтын саяхат алдындағы таңда өзінше мінсіз сияқты. Толымды жауабыңызға көп рахмет. Келесі сұрақты біраз елшіге қойған. Өзіңіз қызмет ететін сыртқы істер министрлігі секілді құрылым елшінің қай елге аттанатыны бойынша шешім шығарады. Сіздің келесі еліңіз Қазақстан екенін білгенде қандай ойда болдыңыз? Не күттіңіз?
Китайға айырмашты қап. Қазақстанға елші болмай тұрып, осыдан 10 жыл бұрын Азия Даму банкінің конференциясына келгем. Астана сол кезде өзінің әлемдік деңгейдегі қалай екендігімен жадымда қалды. Елші болып таңдалған сәтімде ойымда таңданыспен қатар ерекше мәртебе сезімі де болды. Тағы бір қызық сәйкестік солардың ізін жалғардай, Қазақстанда маған дейін елші болған 3 дипломатпен де ерекше жылы қарым-қатынаста болыппын. Мәссаған қызық екен. Ал енді келесі сұрақты қоймас бұрын, келесі жүрісті жасап жіберейік. Ямада Мырза, мархабат. Жақсы. А, жоқ, тұқтай тұрыңыз. Менен жүрмекпін ғой. Жүріңіз, жүріңіз. Қафу өтінем, міне, бұлай, бұлай, осылай, ол жалы боламыз. Міне енді сіздің кезегіңіз. Ямада Мырза, мархабат. Ал көрейік, қайсынан бастасам екен. Мана жерден алсам. Ана отауға жетер ме екен? Сегіз, жеті, алты. Онда мына жерден алайын. Міне, міне. Оттым ба? Я, мында жып болды. Отыз сіздікі. Алыңыз. А, рас па? Отызға дәл түсті ме? Дәл түстіңіз, құттықтайым. Ал енді келесі сұрақ. 1980 жылдары Жапонияның кеңес одағындағы елшілігінде қызмет етіпсіз. Сол кезде Қазақстан жайлы әлден естіп, не біліп бедіңіз? Сол кездегі елшілердің назарында Қазақстан қандай еді? Мен Мәскеуде 1985 жылдан бастап тұрдым. Ол кезде Қазақстан әлі кеңес одағының құрамында еді. Дәл 6 жылдан кейін алып держава күйрейді десе, ешкім сенбес еді. Алайда Қазақстан халқының жүрегінде тәуелсіздікке деген ұмтылыс әлде қашан лаулап тұр еді. 1986 жылы Алматыда болған желтоқсан көтерілісі, сол жылы болған Чернобыль апаты сияқты оқиғалар кеңес одағының тарқап кететінінен белгі беріп тұрғандай еді. Оған қоса барша әлем назарында болған Невада Семей қозғалысы да Қазақстанның тәуелсіз болуға бекігенін аңғартты. Дәл сол Невада Семей қозғалысы Жапонияның Хиросима Нагасакиінің ядролық қаруға қарсы күресімен де үндес болып көрінеді. Одан өзге де сипаттамалар бойынша қазақтар мен жапондар арасындағы ұқсастықтар көп сияқты. Бұл сөзіме бізді тамашалап отырған көрермендеріміз де қосылары хақ. Сіздің пікіріңізше, екі ел арасындағы ең негізгі ұқсастық қайсы? Біздің сырт келбетіміздегі ұқсастықты осыған дейін айтып та жүрмін ғой. Алайда тек сырттай ғана емес, жүрегімізбен, ойымызбен де бірдей сияқтымыз. Әсілесе бертін келе. 19-20 ғасырдағы тарихымызда ұқсастық көп. Уақыттың шектеулі болғанына қарай сұхбатымызда оны айтып көп созбайын. Бірақ осы жер бетіндегі егіздің сыңарындай ұқсас екі ел болса, сізбен біздер едім. Географиялық тұрғыда арамыз алыс болғанымен, тарихи, рухани тұрғыда жақынбыз. Жапоншада «Ишин дотай» деген сөз бар. Жүрегі бір жақындыққа қолданылады. Бәлкім, содан болу керек, бір-біріміздің елдерімізге барғанда мүлдем бөтен боп сезілмейді. Бұны өзіңізде былтыр Хиросимада болғанда байқаған шығарсыз. Дәл солай, дәл айттыңыз. Хабар агенттігі оқырмандар үшін жазған Хиросима сапарының мақалаларын оқимын деушілер болса, мына жердегі QR кодты сканерлеңіздер. Оқығысы келген азаматтарға мархабат. Оян. Ердана да елші де берлер емес. Тоғыз ғұмалақтың осы жолға жеңімпазының кім болғанын сұхбатын екінші бөлімнен білесіздер. Ал дәл қазір шаң ғана музыкалық үзіліс жариялаймыз. Жеңісхан Момышевтің орындауында «Жіберем қалай» әнінің кавер нұсқасын қабыл алыңыздар. Қалмады, кешіруге енді себеп болмады. Сені бақытты қалмады.
Сені қалай іздеп сағындым, білесің бе, күніге ойлай түсімнен табылдың. Қалғаны сезімде емес, махаббатта қалмады, кешіруге енді себеп болмады. Сені бақытты қалу емес олардың арманы. Сезімімді біле тұра, Жеңіс ханмен бірге жақсылап бір музыка тыңдап, серігіп, билеп, қимылдап, ширақтан алған шығармыз. Біз ары қарай жалғастырайық. Тоғызқұмалақ үстіндегі тоғыз сұрақ айдарының екінші бөлімінің кезегі келді. Жапония елшісімен жапон тілінде сұхбаттасқан әріптесіміз Ердана домбырасын да ала барған екен. Оған не себеп, тағы қандай сұрақтар қойылды, елшінің айтар қандай жаңалығы бар? Сюжеттен көрейік. Оян. Көрермендеріміздің арасында Жапонияның төтенше жағдайларға дайындығын жоғары бағалайтын азаматтар көп деп ойлаймын. Осы орайда 2024 жылдың басында болған Ишикавадағы жер сілкінісінде жақындарын жоғалтқан жапон халқына көңіл айтуға да рұқсат етіңіз. Әрі біраз бұрын Алматыда да жұртты шошытқан жер сілкінісінен өзіңіз де хабардарсыз. Осындай апаттарға дайын болу үшін, барынша сақ болу үшін қандай кеңес берер едіңіз? Көп рахмет. Ең алдымен сол Жапонияның Ното түбегіндегі жер сілкінісіне орай премьер-министріміз Кишида мырзаға Қазақстан президенті Тоқаев мырзаның шын жүректен көңіл айтуына шынайы алғыс білдіргім келеді. Өзіңіз атағандай, Жапония әлем бойынша ең көп табиғи апатқа душар болатын елдердің бірі. Жер сілкінісі, цунами, тайфун, жауыннан болатын топан су, сел, көшкін секілді жағдайлар жыл сайын қайталанады. Біршама азаматымыздан айырылып та жатырмыз. Жыл басында болған сейсмологиялық апатқа дейін 2011 және 1995 жылдарда жойқын жер сілкіністері болды. Астанамыз Токиоға зор залал келтірген үлкен Канто жер сілкінісіне былтыр 100 жыл толды. Бағзы заманнан жапон халқы тағдырдың осы қиындығына мойын сұнып, апаттан аман шығудың жолдарын қарастырып келеді. 2011 жылы болған цунами осыдан 1142 жыл бұрын болғаны туралы да деректер бар. Содан бері технология қанша дамыса да, апатты алдын ала болжау мүмкін болмай отыр. Өткенде Алматыда болған ірі жер сілкінісінің әсерінен ел ішінде сейсмологиялық апатты болжау жайы жиі талқыға түсіп жатыр. Бірақ апаттан барынша аз шығыннан шығу үшін тек болжауға ден қою уақыттың зая кеткенімен тең дер едім. Жапон халқы жер сілкінісінің аяқ асты болатынына, айтып келмейтініне әбден үйренген. Бұл жердегі ең маңызды нәрсе барынша аз шығынмен шығу. Ол үшін әр тұрғынның күнделікті дайындығы мен ойдың сергектігі қажет. Жапон үкіметі әкімдіктер мен тұрғындар үшін тұрақты түрде эвакуация мен байланыс жүйелерін жаңартып отыру, мектептен бастап кеңселерге дейін жиі-жиі оқу жаттығу машықтарын жасау әдетке айналған.
Сондықтан апатты алдын ала болжаудан бұрын, апат бола қалған жағдайда не істеу керектігі маңызды екенін айтқым келеді. Былтыр алматылық мамандар Жапонияға келіп апаттың алдын алу тексеру жұмыстары бойынша тәжірибе алмасқан. Алда дәл сондай кездесулердің көбірек боларына үмітім зор. Әрі Қазақстан халқы үшін Жапония тәжірибесі барынша пайдалы боларына сенімдімін. Я көп рахмет. Екел арасында елші болып қызмет етіп келе жатырсыз. Қарым қатынасымызды бұдан да жақсарту мақсатында өзіңіз мақтан шететін бастамалар жайлы айтып беріңізші. Әрине, рухани тұрғыдан жақын деп атаған қос халық өзара жиі қарым-қатынаста болу керек. Ол үшін пандемияда тұралап қалған екі елдің арасындағы әуе байланыстарын жандандырғым келді. Соңғы 3 жылдағы еңбегіміз жемісін беріп, биыл Жапон әуе компанияларының көмегімен Алматы-Токио бағытындағы тікелей рейстер іске қосылу жоспарланып жатыр. Ойлағанымыз жүзеге асса, арманымның орындалғаны. Тағы бір дүние ортақ тарихымызға байланысты. Сталиннің кезінде 60 мыңға жуық Жапон азаматы Қазақстанға лагерлердегі мәжбүрлі еңбекке жегілген еді. Соған ұқсас қиын заманды басынан кешкен қазақ халқының қайырымдылығының арқасында сол тұтқындардың арасындағы өлім-жітім көрсеткіші небәрі 2% болған. Мысалы, Ресей территориясында бұл көрсеткіш 10%-дан асқан. Былтыр наурызда Қазақстан топырағында қайтыс болған отандастарымыздың рухына арнап, Астанада ескерткіш тасын орнаттық. Енді Жапониядан келген азаматтарымыз осы бір ескерткіш қасына келіп, қазақ халқының мейірімділігіне тағзым етіп кетеді. Жауапқа көп рахмет. Біздің көрермендеріміз өзіңіздің музыкаға деген ерекше ықыласыңызды жақсы біледі. Үрмелі аспаптың бір түрінде Қазақстан әнұран ойнағаныңызды байқап едім. Соған орай домбырамды ала келіп, өзіңізбен бір дуэт орындасам деген бұйымтайым бар. Ойнаймыз ғой? Рахмет. Ал кеттік. Жақсы. Валторнада ойнамағалы көп болып еді. Сәлі қобалжып тұрмын. Десе де, Қазақстанның гимнін ерекше жақсы көрем. Әлемдегі әнұрандар арасында ырғақ пен әсем әуенді тамаша үндестірген музыкалық шығарма. Бірге ойнап көрелік. Мен үшін де Елші Мырза. Тамаша, шеберлікте болсын айту керек. Рахмет, Елші Мырза. Сізге рахмет. Сұхбатымыздың соңында таңғы бағдарлама болған соң көрермендерімізге бір ауыз таңғы тілегіңіз болса. Бүгін маған осындай мүмкіндік бергеніңіз үшін көп рахмет. Бүгінгі күн баршаларыңызға тамаша күн болсын. Бұдан бұлайда Жапонияны жүректеріңізден шығармасаңыздар екен. Тамаша, көп рахмет. Мұн ойында сіздің ұпайыңыз көп болғанына қарасам, жеңісте бүгін сіздік сияқты. Құттықтаймын. Сізге де көп рахмет. Оян. Мінекей, біздің тілмаш әріптесіміз Ердана Ержанұлы Жапония елшісімен осындай әдемі әңгіме айта отырып, сұрақ тоғызқұмалақ ойнай отырып, музыкалық аспаппен әдемі ойнай алатындарын да паш етіп отыр. Мысалға, мен мынандай нәрсе есіме түсіп тұр. Жапондықтар мен қазақтардың мәдениетіндегі ұқсастықтар есіме түсіп отыр. Ол ең біріншіден біздегі үйге кір шай ішейік
дейді мұру, шай шықса іште, дәл сол айтады екен жапондықтарды. Үйгіріп шай шып шық деп айтады екен. Және одан кейін ол шай шып шық деген ол жайғана сөз қойын түсінікті. Үйге кіргенен кейін ет асылады. Оларды міндет түрде тағам дайындайды екен. Және де әр олар тағам дайындалған кезде бұл қандай тағам, өзің дайындадың ба? Бұл жерде қандай ингредиенттер бар деген сұрақты жақсы көреді екен. Ас үйдегі жеңгелеріміз, әжелеріміз дейді, жапондықтар. Сондай бір сұрақ қойылғанда үйге кірген кездегі мынау не деген картина, мынау нені білдіреді, неге мынау мына жерде тұр деген сұрақтарға жауап берген жақсы көретін халық. Иә, сонымен қатар маған менің қатты қызықтыратыны жапон жалпы отбасында, отбасыларында таңғы ас болсын, түскі ас болсын, кешкі ас болсын, олар отырған кезде мүлдем қолына ұялы телефон ұстамайды екен. Яғни олар сөйлескенді жақсы көреді, сәйтіп кеткенде. Сөйлесу егер ұялы телефонды ұстаудырып немесе басқа бір затты ойлап отырсаң, олар ренжіп, кәдімгідей оталқыға салады екен. Бұл отбасылық құндылықтың бір белгісі сияқты ғой. Мінекей, құрметтеймін, осындай бір ұсастықтарымыз бар екен. Және де мен дайындаған тағы ақпараттарым бар, ал сайып кетпейін, бүгін бейсенбі ғой енді. Бейсенбі негізі біздің тазалықтың бір күні деп айтсақ болады, байланысты, тазалыққа байланысты. Бейсенбі күні не істеуге болады, және не істеуге болмайтын айтып кетейін. Айтып кеткенде, бейсенбі күні біздер кофе ішуіміз керек. Күніміз сәтті, жақсы жаңалыққа толы болсын десек. Және де бейсенбі күні егер сізді бір жаман түс мазаласа, немесе жаман ойлар мазаласа, онымен басқа жақындарыңызбен бөлісуге болмайды екен мүлдем. Өйткені ол тазалық күні ғой енді. Және де сонымен қатар осы бейсенбі күні адамдарға сараң болу болмайды. Яғни сыйлықтарды сыйлау керек, тек қана затта емес, сөзбен де жақсы сөздер, жағымды сөздер айту керек, сыйлық айтып беру керек екен. Ал сыйлықты сөзбен сыйлауға бола ма, мысалы, мәсаған машина? Бірақ жоқ, мәсаған торт. Іспен ғана көрсету керек. Сонымен қатар, негізі осы бейсенбі күні құрметті көрермен, өзіңіздің парақшаңызға, дәптеріңізге немесе бір қойын дәптеріңізге, иә, армандарыңызды және де мақсаттарыңызды алдағы уақытта бір айдың ішінде, бір аптаның ішінде осындай бір затты қалауларыңызды жазсаңыздар, ол орындалады екен деген енді сондай ақпарат оқыдым. Біз жаңа сен айтып жатқанның арасына біз өзімізді бір рет эфирде істеген жоқ па едік? Кофе мен жаңа корицаны даршынды қосып ішу керек, ақша көп болсын деген. Ол көп деген Еуропа батыс елдерінде бағзы заманнан келе жатқан бір не екен ғой. Ақша көп болсын деген сияқты. Ырымдатып қой жай ғана. Ырымдатып, иә. Не дегенмен де енді оған сенесіз бе, сенбейсіз бе, өз еркіңіз. Бірақ та енді шет елде осы наным сенімге қатынан сенімдерді қатты ұстанады екен. Иә, одан өзге Арыстан, Бекеш, Таразы, Саршаян сынды жұлдызнама астында туылған жандарға бүгін жұлдыз жорамалы не дейді екен? Тыңдап көрейік, пайдаға асық қалар бір кеңес айтылар. Тыңдайық. Арыстан, денсаулығыңызға назар аударыңыз. Ауырып еміздегенше ауырмайтын жол ізде дейді. Арыстандардың денсаулығының сыр беретін мезгілі осы айдың аяғына дейін созылуы мүмкін. Сондықтан бұл күн отбасыңызбен көбірек уақыт өткізетін уақыт. Бекеш. Қыдыруға дайындалып жатқан бекештердің жолы болмақ. Дос жарандардың ортасында көңілді кеш өткізетін уақыт туды. Дегенмен бұл қалтаңызды қағуы әбден мүмкін. Таразы. Күйбең тіршілікте жүріп, өзіңізге көңіл бөлуді ұмытпаңыз. Мәселен, бүгін жоғары сапалы тері күтімі косметикасын таңдау үшін қолайлы күн. Сіз жақсы нәтиже беретін өнімді таңдай аласыз. Саршаян. Сақтықта қорлық жоқ. Бүгін саршаяндар мейлінше абай болғаны абзал. Сондай-ақ, қарыз алмаңыз және ешкімге ақша бермеңіз. Күннің өзгешелігі тартымды танысулармен сіз көптен күткен кездесулер болмақ. Құрметті көрермен, алдағы уақытта тағы да қалып қойған жұлдыздардың бүгінгі күні не күтетін жайында айтамыз. Сол үшін хабарда болыңыздар, алыстамаңыздар. Иә, біз тікелей эфирдеміз, құрметті көрермен. Осы арада біздің әлеуметтік желілердегі де парақшаларымызға жазуларыңызды сұраймыз. Иә. Себебі Оян таң хабары, Оян QZ Instagram парақшасында бар. Хабар арнасы YouTube-та, сайтта және Telegram-да бар. Сондықтан күні бойы ресми және пайдалы ақпараттарды көріп оқып отыруларыңызға болады. Ал біз қазір жарнамадан кейін қайта қауышамыз дейміз. Оян.
Оян. Құрметті көрермен, дәл қазір біздің студияға келген жұлдызды қонағымызбен таныстыруға рұқсат етіңіздер. Әнші, камералық композитор, Қазақстанның еңбек сіңірген қайраткері Біржан Хасанғалиев. Қош келдіңіз, қайырлы таң. Иә, 18 ақпан күні 19:30-да Астана қаласында Ескендір Хасанғалиевті еске алу кеші өтпек. Құрметті көрермен, осы тақырып төңірегінде біз сұхбаттасамыз, желі ашық, сұрақтарыңыз болса, қоюыңызға болады. Қош келдіңіз Астанаға. Рахмет. Біз өте қуаныштымыз өзіңізбен қауышқанымызға. Кеше Майра Ілиясова апайымыз студияға келіп, біраз концерт жайында ақпарат айтты. Ескендір ағамыз туралы көрдім, көрдім. Тамаша. Енді өзіңіз әкімшілікте жұмыстарына қатысып жүрген шығарсыз. Дайындық барысында айтсаңыз, біз кеше ән айтатын бірер әртістер туралы айттық. Бүгін артық болмайды. Тағы айтайық. Енді әкімшілік жұмыс деген өзіміз жұмысым бар ғой. Өзіңіз жұмысыңыз бар, иә. Бұл концерт енді Алматыда 9 ақпанда жақсы керемет өтті. Енді елордамызда өтеді. Соған енді бірінші рет сол дистанциялық жағынан ұйымдастыру мәселелерін солай көбінесе шештік. Менің партнерым бар, Айгүл Ысқақ деген өздеріңіздің толды журналист, мықты бірге ұйымдастырып жатырмыз. Сондықтан да енді көп мәселе негізі шешілді. Ең бастысы ол ана программа ғой, концерт бағдарлама. Ұзақ жасапсыздар. Біз енді мен негізі тура 2 сағатқа жасаймын. Ешқашан астырмаймын. Және жеткізбей қоймайсыз. Иә, өйткені солай қалыптасқан, папам тірі кезінде де қанша концерт бердік қой. Сол кезде анда әкем өзі айтатын. Анда 2,5 сағат, 2:40 болып кетсе одан сонда адам тыңдап-тыңдап әндер шашап кетеді негізі. Сондай адам бойында сондай қасиет бар. Ал енді 2 сағат болса, 1 сағат 50 минут сонда ана көрермен ай тағы болса екен, тағы болса екен деп армандап тұрады. Кішкене қанаттанбай шығады. Иә, сондай деңгейге жеткізу керек тыңдарманды. Сонда концерт дұрыс өтеді уақыт жағынан. Ал әндерге келсек, әндерді әншілер өздер таңдай ма, әлде өзіңіз таңдап бересіз бе? Кейбір әндерден баяғыдан әншілер орындап жүр, мысалы Астанада тұрып жатқан Алматыда. Кейбір әндерді жаңадан жасатты, соның ішінде бұрын естілмеген әндерді. Мен кеше де бір сұхбатта айтқан, біздің Бейбіт Қорған деген інім бар ғой. Сол інім Ұмытпа деген мүлдем айтылмаған әнді осы концертте орындайды. Сонымен қатар көптеген әндер жаңартылып өзгертілген екен. Иә, аранжировкасы да жаңартылған, ондай да бар. Кейбір әндер енді сол қалпында қалған әндер де бар енді. Енді әртүрлі және де әртүрлі жанрларда әндер. Мысалы, мен осы Алматыдан бастап романс деген жанрды соны концертке де енгіздім. Мысалы, дәстүрлі түрде жазылған әндерді енгіздім. Ну, эстрадалық патриоттық әндер, олар енді өзінің қазақ халқында жүрегі ерекше орын алады ғой. Мен кеше Ескендір ағамыздың атамекен әнін Майра ханым айтады да, мен қатты бір ішімдегі қуанышпен бөліскім келіп тұр, қазір айтайыншы дейді. Әдетте Ескендір ағамыздың атамекен әні патриоттық іс-шараларда, иә, ауқымды бір ашық алаң аспанда бір айтылатын еді. Қазір жер-жерде басқа да шаралар барысында айтылып жататын көріп, мен қатты қуанам, қазір өте жиі көретін болдым сондай. Сіздің де өзіңіздің есіңізде бар қандай бір жерде Ескендір ағамыздың атам екеніміз басқа әні орындалғанын естіп, орындалып жатқанын естіп қалдыңыз мәселен? Мен мысалы, атам екенді айтып кетейін. Мен гитарамен естідім. Гитарамен? Атам екен домбыра мен дәстүрлі әріншілердің орындауында да естідім. Бір өткен жылы бір конкурс өткізіп, әкемнің шығармашылыға арналған. Сонда домбыра мен бір жігіт студент айтып жатыр атам екенді. Кәдімгі сондай қазақи дәстүрде атам екен. Негізі патриоттық ән ғой. Бірақ соны басқа дәстүрде естіді, қызық екен. Сондай болып тұрады негізі. Гитарамен де орындады дедің? Гитарамен де орындалды. Скрипка менде орындалы, неше түрлі орындау болды. Иә, осы жақында өзіңіздің әкеңізге арнап Балдәурен атты жазып шығардыңыз. Естімше ұзақ жыл керек болыпты. Бұл негізі инструменталды композиция. Оған енді рояль, қобыз бен сыбызғы және ударный инструменттер. Мен енді бірнеше жыл бұрын жазғам, бірақ осы концерттің алдында, осы концерттердің алдында сонда бір қайтадан көзқараспен біз ана Алау деген топ бар, солармен қарап,
осындай клип түсіріп, енді соны халыққа ақырындап, ақырындап көрсетіп жатырмыз. Бұл негізі папама арналған және біздің жанұямыздың тарихына арналған музыка. Сонымен қатар кітап жазылып жатты деп айтып кеттіңіз, аяқталды ма? Қашан оқимыз? Кітап негізі аяқталды. Оған енді корректировка деген бар ғой, жөндеу бар ана. Сол қалды, бірақ оны осы концерттермен байланысты және басқа да жобалармен байланысты аздап былай көктем жаққа соған қалдырдым сол уақытқа. Оған дейінгі жобаларды да аяқтау керек, өйткені оған асықпай отыру керек тағы. Мен Біржан ағамен қазір сөйлесе отырып, педагогтың аты педагог қой. Біржан ағамыз Қазақстанның білім саласының құрметті қызметкері. Өзіңіздің оқушылармен, студенттермен жұмыс істеудегі, дәріс оқудағы стиліңіз, жұмыстағы бір балармен жұмыс істеу стиліңіз жайында айтып беріңізші. Енді негізі мен стилім сонда демократиялық тұрғыда бағытталған бәрі. Өйткені бізде енді шығармашылық оқу орын ғой. Ол жерде былай айқалы апан ол бұрынғыдай ондай болмайды. Өйткені болашақ өнерпаздар, өнер адамдарды соның ішінде болашақта белгілі болатын өнерпаздар оқытын. Олармен былай кейбір жерде мысалы ақыл айтып, нақты бір сөз жеткізіп жүрегіне. Сондай дәрістер негізі жақсырақ болады да болашағына. Иә, Біржан Мырзаның бір сұрақ туындап тұр. Өзіңіз сұхбатыңызда жиі әкеңіздің жүрегі кең, қол ашық, жақсы әке болды деп айтатын едіңіз. Жалпы өзіңіз әкеңізге қандай ұл болдым деп ойлайсыз? Бір қап деген бір жер болды ма? Мен қап деген жер ол енді соңғы жылдары папам мен енді жұмысқа байланысты, жұмысқа кететінмін, кеш келетінмін. Сонда мені күтетін кәдімгі. Балам қашан келеді? Ну, сондай жағдай болды, бірақ от сол жүректе қалды. Өйткені сол мезетте түсте келсем екен, немесе бүкіл күні бойы қасында болсам екен, от сондай жүректе қалды, сондай бір нас. Ал жалпы әкем мен үшін керемет адам әрине. Және мен ойлайым, әкем үшін мен де сондай бір жақсы ұл ретінде шықтым, тәрбиелендім. Өзі соған көп үлес қосты ғой. Ал қазір анаңызға көп көңіл бөлесіз бе? Анама әрине, бірге тұрамыз. Немерелері бар кішкентай мен балаларым. Әсіресе Нұрескен, Нұрсұлтан, Зере деген. Олар жүгіріп келеді. Нұрескен деген өзі тентек бала. Төрттен. Бір минутта мына жерде отырса, 2 секундтан кейін столдың үстінде жүгіретін бала ғой. Сондықтан оны қатты жақсы көреді. Сонда ана бала келсе қуанып кетеді. Сіздердің туған күн тойлау кештері қалай өтетін еді? Өйткені Ескендір ағамыздікі, атамыздікі 13-ші ақпан, өзіңіздікі 1-ші ақпан. 1-ші ақпан. Бірге орайластырып жіберіп өткізген, тойлаған кездер болған. Жоқ, ондай әрқайсы бөлек өткізетінбіз, бірақ бірге әрине. Ну, соңғы жылдар мен көбінесе достармен өткізетінмін. Папам өзінің, мамамның өзінің достары келетін, үлкен кісілері. Бірақ мен оған қатысатын. Ал мен достармен өткізгенде ол әкем айтады. Олан өзін. Жүре бір отыра беріндер, көңіл көтеріндер деп. Сондай болды. Жалпы осы ақпан айында Ескендір ағамызға арналған көптен шаралар өтіп жатыр. Соның бірі бүгін өтеді. Таң қалдым. Ағамызға арналып бокстан жарыс өтеді екен. Сол жайында айтып беріңізші. Сол қызық. Ерғали Абдраимов продюсер, жігіттер тобының. Сол кісі маған осы бірнеше ай бұрын шыққан. Біржан осындай өткізгім келеді. Ағамды соншалықты құрметтеймін. Бокстан жас өспірімдер арасында турнир. Мен басында түсінбейтін қалай спорт бір жағына өнер. Бірақ сондай да болады екен. Сен осы бүгін ашылуына мамамыз барады, өз сөз сөйлейді. Біз тағы бір өзіміздің жанұямыздан приз жарияладық ақшалай. Оны да тапсырады турнирдің соңында. А жалпы идея өте керемет. Мен ойымша бұл өнер адамына деген құрмет деп соны санаймын. Иә, расымен де. Ал енді Орал қаласының тұрғындарына біз айтатын жақсы жаңалық бар. Иә, аға, өзіңіз айтсаңыз оны. Орал қаласында 23-ші ақпан күні үлкен қойылым болады. Мюзикл. Алғаш рет. Алғашқы рет «Асыл арман» деп аталады. Және
менің папамның өміріне, анам екеуінің махаббатына, соған бағышталған, арналған сонда дүние бірінші рет көрсетіледі. Соған барамыз, Құдай қаласа. Тамаша. Ал енді бізде қысқаша үзінді бар екен, соны бір көріп алсақ. Кеншілер қаласындағы шахтерлердің мәдениет сарайында өткен Ескендірдің концертіне жиналған көрермендердің басым бөлігі өзге ұлттың өкіледі. Бір жағынан сол себеп болды ма, әншінің көзіне дарыланып көрінген бейтаныс ару оның жүрегін ерекше тебірентті. Арасындағы бізде де болады ғой, пауза дейді, үзіліс. Сол кезде ән сахнаның артына барып ұйымдастырып жүрген бір комсомолды жігітеді. Саған айтып айылай, мына бірінші қатарда бір әдемі қыз отыр қазақта. Саған қалай танысуға болар екен деймін ғой. Ойбай аға, проблема жоқ дейді, комсомолдар өзі екпінді болады ғой. Проблема жоқ, қазір мен барып келейін деп кеткен. Бір 400 метрден кейін келіп тұр. Аға, проблема бар дейді, не болып тұр? Ойбай ол кісі мынау Қарағанды қаласының өте құрметті азаматы, белгілі беделді Ашляев Сопран деген кісінің қызы екен, үлкен қызы. Тағы да бір біз мүмкін адамыз көп айтпаған бір қызық, бір сондай бір сәттерді өзіңіз айтып берсеңіз мүмкін. Мына енді осы сөздің жалғасы ма? Иә. Папамның айтқан. Сол проблема мамамның інілері бәрі шетінен мықты боксерлар. Танымал белгілі Ашляевтер деген. Қазбек Ашляев деген бар, өте мықты адам. Өкінішке орай ол кісі де өмірден кетті. Бірақ сол бәрі қорқатын. Және бәрі құрметтейтін. Соны ана комсомолдың жігіті соны айтқысы келген ғой. Байқау керек, мүмкін ана таяқ жейміз деп. Бірақ соған әкем қорықпай, енді бір нокаут алсам алармын, бірақ мынаны Дарико мына кісі қатты ұнап қалды маған. Сондықтан мен танысқым келеді. Вот содан бері басталған махаббат қой. Сонымен қызық. Одан кейін таныстық та? Ол танысты. Бірнеше жыл мамамына оқуына байланысты, кетіп қалды Москва қалаға. Содан қайтып келді. Арасында енді бір папамен көп адамдар ғашық болады ғой мысалы. Біреуі жеткізбей информацияны, мысалы папам сәлемдеме айтады, мамаға жеткізбейді. Мекенжайын сұраған кезде мекенжайын білмейміз бе айтқан кездерде болды? Білмейміз деген, ондай да сәттер болды. Бірақ тағдырдың жазғаны бәрібір 4 жылдан кейін екеуі кездесті. Содан бері 50 жылдай бірге уақыт өмір сүрді. Тамаша. Сіздің де махаббат хикаяңызды естігіміз келеді. Осылай ертең алтын қорға енген сұхбат болып қалады бұл әңгімеміз. Сондықтан сізді өз хикаяңызды жеңгеміз туралы айтып беріңіз, қалай, қашан танысыңыз? Ешкім сізді нокаутқа жібергісі келген жоқ. Жоқ, ол жерде бәрі жақсы болды. Жеңгелерім менен интервью, менімен интервью жасаған бір қыз құпиясы деген журнал болған соған. Бұл негізі медик өзі мамандығы, бірақ кейде жазатын да бар. Соған сондай тапсырма алған ғой, мен кездесіп, мен айтып уақытым көп емес. Машинада тез беремді, кетіп қалады, сол 10 минут. Сол интервью берілді, содан мен Ақмаржан кетіп қалды, мен жұмыстармен кеттім. Қарасам бір сотканың дауысы естіліп тұр шырылды. Менікі емес енді. Менікі өзімде. Сол қарасам, сол есіме түсті, ана қыз қалдырған болар, ана қарындасым. Трубканы алдым. Сол Ақмаржан мамасы звондап жатыр маған. Менің қызым сізді соткасын қалдырыпты. Соны қалай алуға болады деп, сол қайтадан кездестік содан кейін. Содан басталған нәрсе ғой. Сол қалай басталды айтсаңшы? Кешкісін не істейсіз деген сұрақ болды ма бірінші? Ақмаржан даже ана волонтер болды. Мамам ол кезде қайырымдылық жұмыста болған басқарған. Сонда волонтер да болған бір жағынан. Ана концерт өтсе соған барады мысалы. Солай бірте-бірте ақырындап. Сол бір мезетте айттым, бір 2 жыл өтті ғой деймін, бір жарым жылдай өтті. Содан кейін айттым, 2 күн берем, ойлан, маған жар боласың ба, келісесің бе, жоқ па, 2 күн берем деп солай айттым. Мәссаған. Жоқ, 2 күн, даже айтқан жоқ па маған.
Мен айтым, бір сағат па, сонда берем. Олянып ал. Маған енді келісім берді. Негізі соған жақындап қалған адамдарымыз оны. Бұл кезде, бірақ араларымыз 11 жас. Мен үлкен. Маған соны формула өте дұрыс. Махаббат жасқа қарамайды. Сондықтан осылай мене... Қызайқалысы үш баламыз бар. Маған енді мен ана зәрі бір сәтті қалып қойып отырмын, ұрсақ болса айтың ішім. Жеңеміз медиет дедіңіз, қыз құпиясы деген журналға сұхбат алып дедіңіз бе? Тақырып не еді, не туралы еттіңіз ол сұхбатта? Сол осы бірмен махаббат анауымына сол темалар. Көптің сұрау бойынша деп негізі маған айтқан. Білмеймін, сонда сұрау болды ма, болмады ма, әйтеуір интервью алды мені. Тауаша, бәрі келді. Мінекей, Біржан Қасанғалиев Мырзаның да махаббат хикаясы осылай естідік. Енді студиямызға Қазақстанның еңбек сіңірген қайраткері келіп отырған кезде, әнші бірегей дауысымен белгілі өнерпаз келіп отырған кезде, әу демесіңізге болмайды ау Біржан аға. Сондықтан мына бір өнер бұрышымызға өзіміз ойсап отырып, сізден бір қонақ кәде сұрасақ. Біз Аружан екеуміз қасыңызға отырайық та қосылып, көрмемен бірге тамсана тербетіле отырайық. Сағат 9-да таңғы алғашқы рет ән айтып атқаным. Мінекей, құрметтеріме, хабар арнасында Біржан Қасанғалиев таңғы сағат 9-да өмірінде алғаш рет ән айтайын деп жатыр екен. Жан Еркем деген ертеде жазылған әкеміздің әнін орындап береді. Ән айттым басылым де, арманым де, өзіңе жүрегімді арнадым де. Бақытқа мен де сені, жан еркем балағанмын. Айнымаз достығынды қалап алдым. Бақытқа мен де сені, жан еркем балағаныма, айнымаз достығынды қалап алдың. Әсем бір күйеді ғой таусылмаған, әр сөзің жыр еді ғой таусылмаған. Сен берген махаббатты жан еркем қалап өте, достықты әппақ таңға балап өте. Сен берген махаббатты жан еркем қалап өте, достықты әппақ таңға балап өте. Достықты әппақ таңға бала бөтем. Керемет, керемет, керемет. 60-шы жылдары дүркіреген көптің жүрегінде орын алатын ән. Осы негіз осы сынды әндер осы 18-ші ақпан күні өтетін кеште орындалады ғой. Міндет түрде осындай әндер сол кезде шыққан 70-ші жылдары, 90-ші жылдары шыққан барлық сондай мұқты әндер 18-ші ақпан күні біздің Астананың филармония залында бұрын конгресс қол деп үйреніп кеткен. Қазір Еркеғали Рахмадиев атындағы филармония залы сол өтетін концертте міндет түрде орындалады. Бір жамаз айтыңыз, шымене бір сұрақ туындап тұр, толық қанды өнерге қайтып оралғыңыз келмей ме? Толық қанды? Ондай ойлар үшін айтсақ, соңғы кезде көп келеді. Өйткені өнер деген ол киелі нәрсе, және адамды тартып отырады өзіне. Енді қай жұмыста істесен де, немен айналысан да, бәрібір өнер, әсіресе музыка өнері, оның қуаты күші деген өте зор. Сондықтан мүмкін болашақта өзіміздің оқыған, табиғатымызбен қабылдаған өнерге қайтып келеміз деп ойлаймын өзім. Керемет, күтеміз. Біржан Мырза, біз сізге көп алғысымызды айтамыз. Бас ие отырып, бүгінгі күнің сәтті өтсін дейміз. Студияда, тағы да
бір жақсы жаңалықпен, қызық бір оқиғамен, хикаямен әңгімелесе отырып, кездесіп сұхбат құрамыз деген ниеттеміз. Рахмет. Келіп тұрыңыз Астанаға дейік. Иншаллах. Құрметті көрермен, 17 ақпан күні 19:30-да Ескендір Хасанғалиев ағамызды еске алу кешіне келіңіздер. Әлі де билеттер бар, яғы? Бар, аздап бар, аздап қалды. Аздап қалды. Еркеғали Рахмадиев атындағы мемлекеттік академиялық филармония сахнасында, құрметті көрермен, ендеше сол бір керемет сазды ән кешінде кездесейік. Рахмет, дәл осы өнер тақырыбын жалғай отырып әріптесіміз Құдайберген Махамбетәлі тың материал ұсынбақ. Оян. Татар әдебиетінің бас ақыны 26 жасында қайтыс болған. Бұл Ғабдулла Тоқайдың оқиғасы. Ол туғаннан аш құрсақ боп өсті. 4 жасында жетім қалғаннан кейін атасының қолында болды. 4 жасында Татарстанның ұлы ақынын алып сатар орталға алаң қалып келді. Ғабдулланы көрсетіп, бала өткізем деп айғайлады. Бірінші кезіккен адамға беріп жібереді. Өмір жолы оны 9 жасында Қазақстанға әкеледі. 12 жыл Оралда тұрады. Қазақ жерінде медреседе оқиды, түрлі тілді меңгереді, білім алады. Ғабдулланың қазақ мәдениетімен байланысы осылай басталды. Алаш қайраткерлерімен тығыз қарым-қатынаста болды. Революция кезеңінде татар ұлтын бірігуге, білімге, ғылымға үгіттеді. Ғылым бағын аралайық, қыр көрсетіп мыңдарға. Мына бізге қарап қалсын, періште де, жындар да, татар даңқы көтерілсін, алты қабат аспанда, Құдай өзі бақыт берсін, ол ілгері басқанда. Қалғыдаяқ, қалғыдық біз қарап кейін, керіге, енді бізге шығу керек өркен ет өріне. Бағыт, тақырып сізге таныс қой. Міржақып Дулатұлының Оян қазақ шығармасы да осы сарында жазылғаны айтылады. Дулатұлы Тоқай шығармаларын қазақ тіліне алғашқылардың бірі болып аударған. Ғабдулла Тоқай 18 жасында досының газетінде жұмыс істей бастайды. Татарстанға барып, Кикер газетінің редакторы болады. Сөйтіп жүріп, 9 поэма, 400-ден астам өлең, 350 әңгіме, очерктер мен естеліктер жазады. 26 жасында туберкулез ауруына ұшырайды. Ол заманда бұл сырқаттың емі жоқ. Сол жылы өмірден өтеді. Шығармашылық жолы тек 8 жылға ғана созылады. Татар мәдениеті мен әдебиеті үшін қыруар жұмыс істеді. Татар ұлтын әлемге танытты. Ғабдулла Тоқайға бұл жұмыстарды атқаруға 26 жыл қажет болды. Ал сіз 26 жасыңызда не тындырдыңыз? Оян. Құрметті көрермен, бірнеше минуттан соң тікелей эфирге Мисс Қазақстан 2022 Тамирис Кәкімова келіп, өзінің тың ақпаратымен бөліседі. Сол үшін хабарда болыңыздар. Ал дәл қазір бізде Еркін Нұржановтың орындауындағы Әппағым әні. Қарсы алыңыздар. Жазылдың бақ боп, кірдің өміріме жарық шақ боп, қасымда жүрі бір аппақ боп, қолымнан ұста, апарам алысқа, апарам алысқа, жетеміз ғарышқа, жетеміз ғарышқа. Сенен артығын таппадым, саған берген сетті ешкімге сатпадым. О, аппағым, өзіңсің ұзақ іздеп тапқаным, сені кірлікті жүрегімнің түбіне сақтадым. Жасап алғанмын, жетегінде аса арманым. Сен бұлсың, ақтанға көремін сені. Жүрегімнің болшы сен емі, қатты сүйем бөлігім сені, сені. Сен менің аппағым, сенен артылын таппадым, сағым.
Құрметті көрермен, сіз қазір бізді жүріп келе жатып, көріп отырсаңыздар, тоқтаңыздар. Себебі қазақта мынадай бір қанат сөз бар. Сұлулықты көрген сүрінет дейді. Сүрініп құлап қалмас үшін тоқтаңыздар да назар салыңыздар. Біздің студия төріне келіп тұрған қазақтың ең сұлу қызы. Мисс Қазақстан 2022 әлем аруы байқауына жолдама алған Томирис Кәкімова. Қарсы алыңыздар. Қош келдіңіз, қайырлы таң. Ортаға, иә, түрлетіп, жоғары шығып, ыңғайланып, жайғасып алып, әңгімемізді бастайық. Әлем аруына жолдама алып отырған жеңімпаз болып қойған деп, біз үшін сіз жеңімпазсыз. Қазірден ақ солай деп айта берейік. Иә, енді жалпы сұхбатымызды мынандай сұрақтан бастайықшы. Мисс Қазақстанның таңы күні қалай өтеді? Енді жұмыс көп, уақыт жоқ шығар, демалуға. Иә, уақыт жоқ. Шын айтсам, таңертең тұруға ерінем. Мен 11-ден тұрып спортқа барам. Одан кейін домбыраға барам. Домбыра? Иә, домбырамен. Иә, содан кейін менде ағылшын тілі өтеді. Кешке биге барам. Осылай әр күндерім өтеді. Айтып кеттік, Томирис Кәкімова Қазақстан аруы 2022 атанып, енді келесі аптада әлем аруына жол жүреді, дайындық барысы қалай өтіп жатыр, айтыңызшы. Шынымен айтсам, менде уақыт жоқ. Таңертеңнен түнге дейін дайындалам. Көптеген нәрселерді сатып алып, мелочьтар болады ғой. Және де өз талант жерін дұрыстап, осы 17-ші ақпанда мен ұшатын боламын уже субботада. Қайда ұшасыз? Қай елге? Нью-Делиге. Нью-Делиге ұшасыз. Үндістанда болады. Жалпы осы әлем аруына дайындық бір жыл керек екен. Бір жыл бойы не істейсіздер сонда? Бір жыл бойы біз интро-видео түсіреміз. Оған бір айдай өтеді. Видео интро дегеніміз не? Өз Қазақстанымызды бүкіл әлемге таныстырамыз. Одан кейін талантымызды дұрыстаймыз, ағылшын тілін дұрыстаймыз. Талантқа келгенде сол байқауда қандай өнеріңіз көрсетіп жатырсыз? Мен басында домбырамен ойнаймын, одан кейін билеймін. Қандай би? Адай. Би Адай тұр. Қазақ әні мұны мұнады бір видеолар көрсетіп. Осы видеоларды түсіруге уақыт кетеді ғой бір шама. Бір ай өтті. Иә, өйткені бұл жерде бір дубльмен ғана түсіре салатын нәрсе емес бұл. Бұл жердегі кадрдың жаңа түсі, сапасы, мінекей мына жерде дронмен түсірген әуе түсірілген. Қазақстанның әр бұрышында және түсіріледі. Иә. Мен мынадай нәрсені сұрайыншы, біз кино көреміз ғой. Сонда жаңа ғана Мисс Конгениальность деген бір кино бар. Сандра Буллок ойнайды. Сондағы сол сынды тағы да бір сән мисс байқаулар болып жатқан кездегі қатысушылардың біріне-бірі жасайтын бір неше тілдегілер бар ғой. Бірін-бірі жақтырмайды, бәрі өзінің көлігін қиып жіберіп, мына аяғының каблугын кесіп тастап, алып тастап деген сыңайлы. Сондай бір оқиғаға өзіңіздің мисс карьераңызда болды ма? Жоқ, болған жоқ. Біздің қазақтық қыздар тәрбиелі ғой. Бізде ондай жоқ. Басқа елдерде мүмкін болған шығар, ондай бізде жоқ ондай. Бірақ мен Нью-Делиде бәрін көліктерін қиып тастап бара жатырмын деп. Дайындалып жүрмін деп. Қайшымен жұмыс істеп жүрсек күніге дайындық жасап. Жалпы осы сән әлемінде жүрген қыздардың тағдыры, өмірі кішкене қиындау болады деп естіп жатамыз, иә. Соған өзіңіздің ойыңызды білгім келіп тұр. Қалай ойлайсыз, сізде практика жүзінде бар ма? Шынымен айтса, кішкене қиын, қатты емес бірақ. Несімен қиын, қалай қиын? Өйткені көптеген адамдар стереотиппен тұрады, көптеген жаман нәрселер айтады. Одан кейін мен ойымша қыздар, біздің қазақтарда солай ғой, жаман нәрсе айтса, болды қыздар бәрі
өзін жақсы сен алмайтын болады. Өзіне жоғалады. Иә, солай болады. Сол үшін мен ойымша, біздің қазақтарымыз, Қазақстанда тұратын адамдар, біздің әлем аруына баратын қыздар әлем, қалам әлем. Мисс Юниверс-қа барса, иә, сол қыздарға кішкене қолдау көрсетіп, бізге басқа көз қараспен қараса, біздің қыздар осындай конкурстарда жайнап тұратын болады. Иә, біздің әріптесіміз Жұлдыз Абдукаримова да ғалам, миссис ғалам еді ғой. Оның да айтқаны жаңағы миске қатысатын адамдардың басқа шаруасы жоқ па не деген сөзге іліне береміз дейді, ерігіп жүрген сияқты. Көп болады расымен де. Сол бір, енді сол бір хейтпен сіз қалай күресесіз демей қойын, қалай өткересіз, мән беру, мән бермеу жағынан мүмкін бір сабақ алып, расымен дұрыс айтып отыр деп, мен сол бір жағымды қайта күшейте, жақсарта түсейін деген сыңайлы ойлар болады шығар. Шыны мен айтсам, мен мән бермеймін. Бірінші ай мән бергем, қазір бермеймін, өйткені адам ішкі дүниесінде не болғанын, соның бәрін проецирует дейді ғой. Сол үшін мен қатты мән бермеймін ондай нәрселерге. Жалпы осы әлем аруына қатысу үшін арнай критерийлер бар екен. Сол жаңа айтып кетейікші, қандай критерий? Бойға, салмаққа қатты қарайды. Одан бөлек. Бой айтпай қояйын. Айтыңыз. Қанша? 170-ден бастап. 170. Бірақ та басқа мистер болды. 167 сондай мистер болды. Әлем аруы. Содан кейін тұрмыста болмау керексің, балаларың болмау керек. Өйткені ол отвлекающий маневр ғой. Күйеуің болса, жолдасын, балаларың болса. Және де әлем аруында сен ең бірінші де тәрбиелі болу керексің. Қайырымды қормен қатты айналысу керексің. Ең алғашқы бірінші критерийлердің бірі. Ал енді негізгі сұрақ сол сізге. Мисс атанудың не қажеті бар деген мынандай сұрақ қойғым келеді. Мисс атанасыз, оның сыйлығы жаңағы тәж, корона, және ақшалай тағы да бір сыйлық бола ма? Иә, мен 5 миллион ұтып алдым ғой. А? 5 миллион ұтып алдым. 5 миллион, ол Қазақстанда. Ал әлемде? Әлем аруында қазір андай прям информация жоқ. Ең бірінші ұтатын. Онда сіз онда жұмыс істей аласыз. Пожизненно әлем аруында жұмыс істейсің, және де әр ай сайын саған зарплата төлейді. Ол прям сондай ғой. Қашанға дейін? Келесі жылға дейін? Бір жыл төлейді, бірақ сен бүкіл өз өміріңді әлем аруында жұмыс істейсің, сонда да саған бір зарплата выделяйды. Сосын полностью гардеробыңды жұмысқа тұру үшін бара жатырмын. Иә, расымен сосын айтып кеттік Тамерсіз ханым оны көрейік. Мисс Казахстан 2022 Тамерис Кахимова, главная красавица нашей страны. Браво! Ура! Енді ана бір Мисс Уорлд 2024 бол бұйырсын. Иә. Біз мынадай нәрсені сұрағым келеді. Бір әлеуметтік желіде бір видео тарап кеткен еді ғой. Әр ел өкілі шығады да өзінің елінің атын айқайлайтынша. Біз айқайламаймыз. Иә. Біз билейміз. Білесіздер. Ол айқайлайтын қандай байқау еді? Мисс Юниверс. Австралия, Гватемала деп сон. Франс дейтін бар еді. Сосын Мисс Земляда да айқайлайды. Жалпы осы әлем аруына қанша елдер қатысады? Қандай елдерден қатысады? Осы әлем аруында 118 ел қатысады. Почти бүкілі. Бүкіл жерден. Мен жаңа сіздің ғана қандай дайындық жасайсыз, өмірі қиын болады деп айтып жатады деген, қалай қиналасыз деген ойлап едім, Тамерис. Я, мен фастфуд жей алмайым, кешкісін осындай уақыттан кейін маған тамақ жеуге болмайды деген сияқты. Сондай жағынан проблема бар ма негізі? Шынымен айтсам, менде генетика дейді ғой, бірақ та мен спортпен айналысам, өйткені кішкене патчанты болып, болды басқа ондай нелер жоқ, не жегім келсе соны жей берем, бірақ та болады концерттің алдында, әлде басқа нелерде, мен тамақ жейін бір жұма. Бір жұма? Иә. Еш ішқандай тамақ жейін? Таңертең только болды. Қалай жүрсіз? Білмеймін. Мен уақытылы тамақ жемесем, басым айналып, сөрініп, құлап, ашушаңдық
пайда болады мен. Ама сол сен де ой. Қазым саған мен ашуланып отырмын. Көлікке сыю үшін бүкілін істей сол. Жалпы бір естіген ақпарат, сіз осы әлем аруы Мисс Қазақстан болуыңызды бала кезіңізден армандапсыз, 6 жасыңыздан. Айтып беріңізші, кім әсер етті, бұл жалпы осы әлемге қызығушылық қайдан пайда болды? Ой, мен әр интервьюда айтам оны. Мен топ-модель по-американски қараған. Тайра Бэнкстан қайталап, айттым ата-аналарыма, мен модель болам, мисс болам деп. Сосын менің әжем, оның әжем, әжемнің туған күні бүгін. А, иә? Құтты болсын. Есімі кім? Құттықтайық бәріміз. Роза. Роза әжей. Жаңа жасыңыз құтты болсын. Иә, туған күніңіз құтты болсын. Хабар арнасы Оян таң хабаратынан біз сізге барша жақсылық тілейміз және немереңіз бұйырса, бір аптадан кейін әлем аруы атанып бәріміз бірге қуанайық. Және бір жыл бойы мисте жұмыс істейсіз. Иә, иә. Мисс әлем аруында. Рахат мәк. Сол әже мені үйреткен, бір тіке жүріп, там бізде кабер болды, сонда осындай қызыл тік түзу болған, сол түзімен мені үйретті жүріп. Бір сызық бойымен жүріп үйреткен ғой. Ал дәл қазір өзіңіз де оқушыларыңыз бар, тіке үйретесіз. Сол жөне тіке қанша оқушыңыз бар? Мен индивидуально өткіздірем сабақтарымды. Бір күнде 3-4 адамды өткіздірем, өткені басқа уақытым жоқ. Негізі, қанша уақыт үйренуге болады? Мен 15 минуттан 15 минут үйрете алам. Бірақ та енді адамға практика керек болғаннан кейін, біз бірнеше күн үйренеміз. 3 күннен бастап, бір жұма, 7 күн. Тамаша, біз негізі айтарымыз, бүкіл әлем негізі қазақтың бір Тамирисін қазірде таниды. Енді бір аптадан кейін тағы да ең сұлу, тағы бір Тамиристі танысын деп тілейміз. Қазақтың қызы бүкіл әлемнің сұлулық эталоны болсын деп тілейміз. Жеңімпаз атаныңыз, арман мақсаттарыңызға жетіңіз, келгеніңізге көп алғыс айтамыз. Біз тілекшіңіз біз сіздің. Біз сізге дайындаған сыйлығымыз бар, Алмаз. Бәрекелді, бұл сыйлық болғанда да жай сыйлық емес, жай гүл шоғы емес. Жаңандай диетаңызды кейде бұзып жатсаңыз, арасында қарыңыз ашып кетсе, бақыт сіз жеп қойыңызға болады. Бәрекел. Құрметті көрермен, алдағы уақытта Тамирис Кәкімованың Инстаграм парақшасына жазылып, барлық ақпаратты көріп отырыңыздар, қолдау білдірейік, өйткені бұл да өте маңызды қадамдардың бірі. Ал біздің сүйкімді де сұлу барша көрерменімізге жарнамадан кейін кездесеміз деп айтамыз, алыстамаңыздар. Кино саласының іргетасын қалаған Шәкен Айманов атамыздың туғанына бүгінде 110 жыл толып отыр, құрметті көрермен. Шәкен Айманов атамыздың дәуірі атты бөлімімізді ашық деп жариялағымыз келіп отыр. Арнамызға қонақ болып келіп отырған Қазақстан еңбек сіңірген қайраткері кинорежиссер Сланбек Тәуекел мырзамен таныс болыңыздар, және режиссер сценарист Ерлан Нұрмұхамбетов мырза. Сонымен қатар Шәкен Айманов атындағы нөмірі 20-шы орта мектебінің директоры Болат Бимендин мен оқушы Дарын Мейрамұлы студиямызға келіп отыр. Қош келдіңіздер, қайырлы таң. Қайырлы таң. Біз енді Шәкен Айманов атамыз дегенде бірден ойымызға келетін классикаға айналған фильмдер бар ғой. Ол қанша көрсеңде шаршамайсың, ермейсің, тағы да бір көрерменге көрсетіп ностальгия сыйлайықшы. Енді айтыңыздар жалпы, егер Шәкен Айманов бүгінгі күні тірі болса, қандай кино түсірер еді деп ойлайсыздар? Сол қызық болып тұр. Шәкен аға осы бір жарты сағат ерте машина қағып кетердің алдында неден Госкиноға жаңағы Канес атаманың ақыры фильмін тапсырып, енді Абайға кірсем деген деп қуанышыменен келе жатқанда соны жаңағында апатқа ұшырады ғой. Біздің күткеніміз әрине Шәкен Аймановтың Абай фильмі еді. Ол кісі мен енді дайынмын, мен дайын болдым деген емес, ол актер дайын деп айтқаны бар еді. Қай актерді ішіне ойлаған Абай деп белгісіз. Біреулер болжап айтат, Әнуар Молдабеков екен дейді, біреулер айтат, Асанәлі Әшімов екен дейді, енді сол не болады. Сол Абай фильмін түсіруін өтініш жасаған сонда Дінмұхамед Қонаев ағамыз дейді ғой. Енді ол мінекей дәл сол кезде біз Мәскеудегі кинематография институтында оқитынбыз.
сол суыққа бар келді, таңертен жиналыңдар, больницадан Шәкен Айматовтың денесін алып кетеді, алып кетуге адамдар келді деген. Сол кезде Димекен Москвада болатын, Уругвайдан, командировкадан келіп, сол Москвадан осы қалай Шәкен Айматовты ақырғы сапарға қалай аттандыру мәселесін бәрін шешіп Алматыға бәрі солай болды. Сіз сонда 22 жастағы студент едіңіз. Кездескен екенсіз бірнеше рет Шәкен атамызбен? Кездескенде Шәкен аға Москваға келген сайын біздің кино институтта соғып кетіп отыратын студенттермен кездесіп, бәріміз бір шайын бастырып, Шәкен аға домбыраны алып келеміз, домбыра тартады, көңіл күйді көтереді. Әйтеуір бізді оптимистік бір неге шақыратта, сендер тезірек келіндер, кино әйтпесе дамымай жатыр деген. Сонда енді, сонда кездестік. Енді сіздің өзіңіздің де карьераңыз, шығармашылығыңыз жайында айтсақ, фильмдер, деректі фильмдер өте көп деп түсірдіңіз. Шәкен Айманов атамыздың режиссерлік стилистикасынан өзіңізге бір алған бір бір элемент, бір стилден бір тұстар болды ма мәселе? Ол енді оны айту өте қиын, себебі стилистика туралы Шәкен Аймановтың ең үлкен құндылығы осы ұлттық фильмдерді жасайды. Ұлттық фильмдерді. Егер шынында да ақырғы фильмі, Атаманның ақырғы деген, өзі Шәкен Аймановты да Атаман дейтін жұрттың барлығы. Атаманның ақырғы болып, сонымен нүкте қойылды. Өмірінде өкінішке қарай. 56 жас деген біздің киностудияның режиссерларына содан кейін сұр болып келді. 56 жасында Мәжит Бегәлин қайтыс болды. 56 жасында Абдулла Қарсақбаев қайтыс болды Шәкен ағаның сол келген жасында. Әйтеуір енді біз құдай оңдап 56-тан өтіп кеттік. Дегенменен Шәкен ағаның болғаны, ол кісі болған кезде ол кісінің енді көптеп ұлттық фильмдерді, ұлттық нағыз қазақ киносына керек фильмдері, ұлттық қасиеттері азырақ шынын айтқанда. Енді жаңа сіздің Шәкен атамыз атаман болды дегеннен есіме бір оқиғасы түсіп отыр. Бірінші Мәскеуде өткен халықаралық фестивальде Элизабет Тейлермен бірге билеп Байқауды жеңіп алған екен. Бірінші орын алған. Ол деген сіз атамыздың деген анай машологыда харизмасы да болды деген сіз ғой, ептілігі биге қарап тұрсаң. Харизмасы болғанда мен бір нәрсені айтайын. Мысалы, Әзербайжан Мәмбетов бір Москваға келді, маған звондады, сен мен қонақ үйге келіп кетші деп. Сосын келдім, біз енді кешке қарай неге барайық, Союз театральдық деген ресторанына барайық деді. Шәкен келді, Шәкенмен кездестірейін, таныстырайын деп, алғашқы кезде. Сонда менің таңғалғаным Шәкен енді бүкіл жаңағы ресторанға кіргенде қарап отырасың ғой, осы қазақ емес, бүкіл Совет одағының майталмандары, кино актерлар, кино режиссерлар, кино актрисалар, бәрі. Бір кезде Шәкен аға кешігім керек келді ме, Шәкен аға кіріп келіп еді, бәрлігі тұра келді. Бір бәрлігі дегенде біртіндеп ана танымағандар сол жаңағы тұрғандардың бәріне. Сол Шәкен аға бәрін аралап шығып, бәрімен құшақтасып, атымдай жомарт еді ғой жаңағы. Жаңағы сол бірінші Московский фестивальді орын алып дедіңіз ғой. Соның бәрлігі ол кісінің бір харизмасын жаңағындай бауыра болатын, аурасы болатын дегіш, танымайтын адамның өзінде. Сонда жаңағы қайтыс болды дегенде, екінші күні біз студенттерді жиналдық қой. Жаңағы кісілердің барлық больницаның алаңында Шәкенмен қоштасуға келді, қолдарында қызғылтық күндері бар. Екі күн, төрт күн, алты күн ұстағандар жаңа соны. Міне осы екі көрініс менің есімнен әрқашан кетпейді. Құрметті көрерменнен Шәкен атамыз туралы айтуға Шәкен атамыздың бір дәуіріндей уақыт керек ау бізге. Бірақ барынша естеліктермен ол кісінің бізге қалдырған мұрасының маңыздылығы жайында біз міндетті түрде әңгімелейміз. Сұрақтарыңыз бар болса, желі ашық, хабарласыңыздар. Жарнамадан кейін әңгімемізді жалғастырамыз. Оян.
Құрметті көрермен, Шәкен Аймановтың дәуірі атты бөлігімізді жалғастырайық, сұхбатымызды. Студия төрімізге келіп отырған қонақтарымды айта өттім. Солардың бірі белгілі кинорежиссер, сценарист Ерлан Нұрмұхамбетов мырза. Мен қазір бір видео үзіндіні көрерменге көрсетіп алғаннан кейін сауалымды қойғым келеді өзіңізге. Тыңдайық, ай, көрейік. Наш милый доктор атты Шәкен атамыздың актерлікте қабілетін паш еткен кинофильм. Еді, мынадай сауал қойғым келеді. Айтпақшы, Ерлан Нұрмұхамбетов мырзаны мен айта өтейін. Кореялық режиссермен бірлесіп отырып, «Конокрады», «Дороги времени» атты кинофильмді түсіріп, 24-ші, ол алғаш рет болған нәрсе, 24-ші Пусан кинофестивалін ашқан кинофильм болған еді. Сол фильмнің авторы, режиссері. Біздің студияда бізге өзіңізбен жеке отырып сұхбаттасу өзіңіз мәртебе, соны айтқым келеді. Және енді мен сұрағым мынадай. Қазір, мысалға өздеріңіз білесіздер, Джеймс Камеронның «Титаник» фильмі қайта өңделіп, прокатқа шықты. Ондағы прокаттан жиналған кассалық жинағына аз болған жоқ. Енді біздің Шәкен атамыздың түсірген фильмдерін қайта өңдеп, мүмкін кейбір архивте бар бөлімдерін көрсете отырып, Джеймс Ганның режиссерлік фильмі деп көрсетіп жатады ғой, режиссерлік нұсқасы деп. Сол сияқты етіп қайтадан отандық прокатқа шықса, қалай ойлайсыз? Қаншалықты сәтті болар еді? Өйткені қазіргі буын көбісі біле бермейді ғой. Жалпы енді қазірде бір киносын қайтадан түсіріп жатқан болатын. «Ангел в тюбетейке» дедім. «Тахиял періштені» айтты ма? Ремейк шығар ол. Ремейк ретінде. Ол ремейк шығады. «Наш милый доктор» деген, соны түсіріп жатқан сияқты болған, білмедім қазір. Енді біз қазір Астанада тұрып жатқан соң. Қазақ фильмде сол естуімше сол киноны түсіріп жатқан. Ал қазір бітірді ма, бітірмеді ма, білмедім. Прокаттық әлеуеті, айтпақшы Шәкен Айманов атамыз, қазақ кино кинематография саласындағы камео қолданған алғашқы. Ол енді үшін сол. Бізде қазір енді жалпы Шәкен ағамыздың энергиясы, сол қуаты бар, соның артында біздің қазақ киносын әлемді біледі негізі. Өйткені әр әлемді, әр елді өзің киносы бәрінде бар деп айтамаймыз. Сондықтан соның ішінде біреу біз осы Шәкен ағамыздың артымызда сонда энергиясын берген бізге. Сондықтан қазақ киносы бар, Құдайға шүкір. Тамаша. Өзіміздің, расымен де Ерлан мырзаның әлемде қайсы бір ел өзінің киносы бар деп мақтан алады. Ал біз ауыз толтырып айта аламыз қазақтың киносы. Бар оның негізін қалаған Шәкен Айманов. Енді Шәкен Айманов атамыздың тарихи тұлғаның есімі елордалық нөмірі 20-шы мектепке берілді. Таяуда ғана Болат мырза. Осы бір жақсы жаңалық, жақсы бір үрдіс нышан жайында айта өтсеңіз, өзің ойыңызбен бөлісіп, оқушыңызбен бірге келіп отырсыз. Иә, бұл бізге көптен күткен қуанышты хабар. 5-ші осы ақпан күні келді. Сонда біз ата-аналардың жиналысын өткізіп жатқанбыз. Ата-аналар жиналысын өткізіп жатқанда WhatsApp-қа сондай қуанышты хабар келіп тұр. 5-ші ақпанда қала әкімнің қаулысымен, бұйрығымен 20-ші мектепке осындай тарихи тұлғаның есімі берілді деп көптен күткен хабар. Бәріміз қуанып, ата-аналарымыз қуанып, сол күні әкімшілікпен жиналып қалып, жоспар құрып тастадық, алда не істейміз деп. Енді алдағы сол жоспарларыңыз, мүмкін Шәкен Айманов атамыздың музей бұрышы ашылар, оқушыларыңызды қазақ фильмге апарып, экскурсия өткізерсіздер мүмкін жазғы демалыс кезде. Жоспар бойынша енді біз осы оқу жылы арнайы Шәкен атамыздың кабинетін ашайын деп жатырмыз. Кабинетін ашамыз, алдағы уақытта мұражай ашайын деп жатырмыз. Жоспар бойынша Шәкен оқулары деген конференциялар, семинарлар және тағы басқа іс-шаралар өткізейін деп жатырмыз. Шәкен атамызға мінекі осы дүйсенбі күні біз үлкен концертті ұйымдастырғанбыз, бізге келіп түсіріп кеткен атақты режиссерларды шақырып, университеттің профессорларын шақырып, оқушыларымызға таныстырып, оқушыларымыз қызығып жатыр. Сіздемекші, дарымтаймен танысық, дарымтай, қайырлы таң, қалайсың? Жақсы. Жақсы ба. Қаншыншы сыныпта оқисың, жасың қаншыда?
6 сыныпта, мен жасым 12-де 13-ке толам. Осы Шакен атамыздың киноларын көресің бе өзің? Жалпы қазіргі таңда өзінің құрдастарың осы Шакен атамыздың киноларын көріп, қызығушылық таныта ма? Мен оның киноларын көрген жоқпын, бірақ мен оның киноларын көргім келеді. Келеді. Осы сәтті пайдаланып директорға өтініш жазсам ба деп едім. Мектеп оқушыларына кино көрсетілімін ұйымдастырсаңыз деп айтып қалса Дарын. Тамаша. Енді Дарын арқылы мен өзім ойымды айтып қалып отырмын ғой. Ол да бір идея, өйткені расымен жаңа айтқан соң ғой. Жастар көрсе, тамашалай отса, оның өйткені жас андай шектеу жоқ фильмдер қайсы болсын жаста қанша рет көрсең де тамашалай бергің келеді. Енді Дарын мырза домбырасын құрдан құра келіп отырған жоқ. Рухтанып Шәкен атамыздың есімі біздің мектепке берілді. Қандай бір сыйлық жасасам болады екен дегенде, мен домбырада ойналам ғой. Олардың ішіндегі ең күштісі адай күйін орындаймын ғой. Соны мен қазір Шәкен атама тарту етемін деп отыр екен бұла батыр ініміз. Ал ендіше беуде батыр. Тамаша. Біз сіздерге бас иіп алғыс айтамыз. Уақыт тауып келгендеріңізге, Сламбек аға, өзіңізге қарап бой түзейміз. Сіздердей адамдармен біз осылай сұхбаттасқан бақытты жандармыз. Қазір осы бір бақытпен бізде хабар арнасын көрермендерім бөлістік. Күндеріңіз жақсы өтсін дейміз. Премьераларыңыз көп бола берсін. Алдағы уақытта бір жақсы жаңалықпен бір студияда отырып тағы да кездесейік. Күндеріңіз сәтті өтсін бүгінге. Рахмет. Ал құрметті көрермен, біз осында әдемі әңгімемізді әдемі әңгіме жалғайық. Келші келші бірден кеші құдаша, бір сөз айтам көңіліңе ұнаса. Кетермен де бұрсама деп зәрем жол, дейді болса шығып жуың аша. Кетермен де бұрсама деп зәрем жол, дейді болса шығып жуың аша. Менің дағы түсіп қалдым көзімді, жерге тастап кетіме деп сөзімді. Мүтіл деген дұш жүректі зәре жол, сабыр ет деп тоқтатамын өзімді. Мүтіл деген дұш жүректі зәре жол, сабыр ет деп тоқтатамын өзімді. Кеші бермен кеші құдаша, бір сөз ойтам көңіліңе ұнаса. Кетермен де бұрсама деп зәрем жол, кейде болса шығып кетші оңаша. Кетермен де бұрсама деп зәрем жол, кейде болса шығып кетші оңаша. Мен дағы қысып қалдым көзімді, жерге тастап кетеме деп сөзімді. Үкіл деген жас жүректе зәрем жол, сабыр етпе тоқтатамын өзімді. Шүректі зәре жол, сабыр ет деп тоқтатамын өзімді.
Құрметті көрермен, бүгінгі біздің эфиріміз өз мәресіне жетті. Ертең дәл осы уақытта хабар арнасында сіздерді күтеміз. Хабарды қосып қойыңыздар, таңғы 7 мен 10 аралығында Алмас екеуміз сіздерге қызықты ақпараттарды беруге дайынбыз. Ендеше ертеңге дейін айналамыздағы аман төңіректегілер түгел болсын. Оян да хабарды қос! Сау болыңыздар! Пока! Оян.